Бисмиллах. Қайырлы күн, құрметті Нәзік әлем подкастының тыңдармандары. Бүгін бізде кезекті қонағымыз Табиғат Қаутай. Ағаймен алдыңғы подкаст, бір подкаст болған еді. Бұл бізде екінші подкаст. Дегенмен жаңа оқырмандар қосылды бізде. Сол үшін ағай, сол жаңа оқырмандар үшін өзіңізді тағы да бір рет таныстырып өтсеңіз. Сәлеметсіздер, баршаңызға сәлем. Есім Табиғат. Психолог болып жұмыс істеймін. Астана қаласында тұрам. Не дейін? Бизнес-аудитормын. Бизнес-аудитор болып жұмыс істеймін. Бизнесқа да байланысты, психологияға да байланысты консалтинг жүргіземін, консультация жүргіземін. Және де өзім желіде парақшаларым бар. Телеграмда, Инстаграмда. Сол. Және Ютубта видеолар бар. Өзіңіздің сайтыңыз бар, сол сайтта? Сайтта бар, Жеке... консультация келмес бұрын, бәлкім солар пайдалы болып қалуы мүмкін. Енді ағай, бізде алдыңғы подкастта жалпы реніш, выгорание секілді адам өзіне жасап алған біраз проблемалар талқыладық. Көбінесе жаңа өткен шаққа фокус болған сияқты да сол подкасттарда. Және бір кейбір үкімдерді талқыладық. Оларға бір нақты күшті шешімдер, бір формула ұсына алдыңыз. Және осы адам өз өміріне жауапкершілік алып, өзгені жандай кінәлауды қойып, тәуелсіз болу деген керек екенін айттыңыз. Және жандай өзіне жауапкершілік алған кезде адамда потенциал ашылатынын, жауапкершілік алған кезде Алла Тағала бір энергия беретінін, сыйлайтынын, нәсіп ететінін айттыңыз. Иншалла осы біздің оқырмандарымыз сол өзінің сұрақтарына, өзінің өткен шағымен болған жандай батпақтан дейікші көп адам батылдық танытып шыға алды деп үміттенеміз. Ал осы жолғы подкастты андай болашаққа бір фокус қойған тұлғалардың сұрақтарымен келдім. Және жарқын болашаққа андай бір сеніммен қарайтын тұлғалар үшін пайдалы болатын подкаст болады деп сенемін. Және сондай тақырыптар, сұрақтар дайындап келдім. Енді бірінші сұрақ мынадай. Адам сыртқы әлемде өсе алатыны және ішкі әлемінде тереңдей алатыны туралы айтқан болатынсыз видеоларыңызда, YouTube-тағы. Осы туралы ашып айтсақ, ішкі әлеміндегі жемчуг дедіңіз да, сондай інжуді табу сыртқы әлемдегі жаңағы жетістіктерге себеп болады ма? Және осы інжу дегеніміз не ол? Інжуге қандай нәрселер мысал бола алады? Адамда шынымен де екі саты болады. Бірінші саты көрінеді, ол сыртқы әлемдегі саты. Оның ішіне не кіреді? Ол әлеуметтік мәселелер. Ол отбасы құру секілді, бизнес жасау секілді, ақша табу, немесе жаңағы елдің көзінше үлкен бір жетістіктерге жету деген секілді. Бұны барлық көреді, бұны барлығын байқайды. Бұл басқа сыртқы әлеммен адамның байланысы десе де болады. Екінші да саты бар, ол адамның өзімен байланысы, өзін табу мәселесі. Бұған байланысты екінші саты бар, бірақ бұл жоғары кетпейді, бұл төменге қарай, бұл тереңге кетеді. Бұл бейне бір мұхитқа сүңгіген секілді болады. Және де бұл жерде інжу деген мәселе, ол адамның құндылықтары, адамның өзін табу десе де болады. Жалпы бұл екі сатыға байланысты, сыртқы сатыға не нәрсе әсер етеді? Адамның тәрбиесінде әкесімен байланысы жақсы болса, мысалы, әкесі белгілі бір андай үлгі ретінде жақсы бір модель поведение дейді ғой, былай дұрыс тәрбие беріп кетсе, мысалы, онда ол сыртқы сатын жақсы меңгере алады. Ал егер анасымен жақсы байланысты болса, адам өзінің жаңағы ішкі сатысына түсуді үйренеді. Негізі елдің көбісі сыртқы сатымен жүргендіктен жоғарға тұрманы отырсат, оның бір проблемасы бар. Ол жерде адам көп нәрсеге жетуі мүмкін, бірақ не үшін жеткеніне өзіне жауап бере алмайды да көбіне. И жүгіреді, ананды қамтамасыз етіп, ананды қамтамасыз етіп, бірақ өзін таба алмайды да. Сондықтан адамның негізі ең бастысы ол сыртқы әлемге көрсететін емес, адамның ең бастысы өзінің ішкі сатысына түсе алу. Бірақ бұл жерде ішкі сатыға түсуде адам қатты қорқады, өзіне ішіне үңіліп қарауды қатты қорқады. Не себепті? Өйткені өз-өзінен қорқатын немесе өз-өзіне жақтыра алмайтын бір жақтар болады да адамның. Темная сторона дейді ғой, былайша айтқанда өзінің қараңғы бір бөліктері болады. Сол себепті ол адам қорқады. Ол жерге түскісі келмейді, өзін танығысы келмейді, көп нәрсе мойындағысы келмейді, мысалы
көкірек жермейді деген секілді тағысын тағы осында екі саты бар десе де болады. Сонда бізде жемчуг деген ішкі терендей түсі ғой, да? Адамның өзі, адамның құндылықтары. Көп адамдарда қазіргі таңда осы ғасырда дейік құндылықтардың кризисі бар. Кризис ценности дейді ғой. Адамдар ненің сапалы екен, не нәрсе ұмытылу керек екен білмейді. Мысалы, ақты қара деп білет, ақтан қара деп қашады, қараға ақ деп білет та, қараға ақ деп жаңа ұмытылады да. Мысалы, ценность ретінде былай айтайын. Мысалы, ұрлау. Ұрлау бір қабілет, да? Мысалы, қабілеттен бір жағымсыз қабілет, да? Мысалы, адам бойында көрінеді. Бірақ оны көп адам мысалы дұрыс деп білет. Егер ұрласам, жемқорлыққа айналсам, жағдайын жасап аламын деген секілді. Бұл құндылықтардың бұзылуы деп саналады. Сол себепті бұл тек қана адамды өзін ғана батырмайды, жанында адамдарды да батырады, жалпы қоршаған ортаға да қатты әсер етеді. Егер адамдардың құндылықтары дұрыс болатын болса, ол тек қана өзіне ғана пайда әкелмейді, өзгеге де пайда әкелудің жолдарын таба алады. Бізде құндылықтар дұрыс емес. Бізде мысалы бақыт деген сөздің ашықтамасы, мысалы түсіндірмесі қате. Бізде бақыт деп мысалы көп адам былай түсінеді, басқаларға жағымпаздану ол бақыт деп ойлайды. Мысалы, басқалардың қалаушылықтарын қамтамасыз етсем, өзімді ұмытып кетсем, жаңағы анаған табынып кетсем, ананың ойы маңызды, мен ойы маңызсыз, мен жай бір адаммын деп қарауды ол да дұрыс емес мысалы. Сөйтіп сенеді де мысалы. Немесе адамдар көбіне материалдық нәрселерде бақыт бар деп санайды да. Иә, материалдық нәрселер керек әрине мысалы. Тамақ болсын, киім болсын, үй болсын, көлік болсын деген сияқты. Бірақ бұны ортаға қою да дұрыс емес та. Центрге дейді ғой ешқан уақытта. Бірақ көп адам соны өкінішке орай қате жасайды да, бұны соның артына көп жүгіреді. Ең жақсы алтын жылдарын соған арнайды да. Ең соңында жеткен жері тұрып қалады да. Мысалы, маған консультация адамдар бір нәрсе бастар алдында келмейді. Көбіне бастап, үлкен жетістіктері жетіп, ақша жасап, барын жетіп алғаннан кейін тұрып қалған адамдар келеді көбіне. Түріне қарайсың, жағдай да бар, анау да бар, мынау да бар, шетелде тұрады, мысалы шетелде тұратын біраз адам бар, консультация келеді. Вроде барлық жақсы да енді, түсінмен де адамдардың армандайтын барлық нәрсесін жеткен, бірақ іші қуыста, ішінде еш нәрсе жоқ, и өзін таба алмаған да. Не бір күшті жерлерде тұрады, не бір күшті нәрселермен айналысады. Бірақ өкінішке орай, мен айтпаймын енді олар жаман адам жоқ, жаман емес. Просто кезінде, бала кезінде бұларға құндылық ретінде определенный андай белгілі бір мақсаттарды қойған, бірақ ол мақсаттардың ішінде адамның өзіне пайдалы ма, адам өзі соны қалай ма, балаға ол керек па, керек жоқ па деп оны қатты қарамаған. Былайша қалмақты айтқан, сен балам наған жет, сен сол кезде күшті боласың, анау боласың, мынау боласың, балада не істеген, бүкіл жылдарын берген, 10 жыл, 15 жыл, 20 жыл берген. Бірақ ең соңында мысалы депрессияда кіреді да, бай бола тұрады депрессияға кіреді, жағдай бола тұрады депрессияға кіреді. Неліктен? Өйткені өзін таппағанда. Барын істеген, иә, ата-анасынан да істеген, анаған да көмектескен, мынаған да көмектескен, бірақ ең соңында бүкіл списктің ішінде былай тізімнің ішінде көмектесілген өзі жоқ, иә, сол тізімнің ішінде өзі жоқ та. Тіпті мен кейде кездескенде сұраймын мысалы адамдардан. Мысалы 5 адам отбасы бар адамнан сұраймын да, бір айтшы деймін да, мысалы 5-6 адамды жұмаққа кіргізу мысалы мүмкіншілігін берсе кімді кіргізер едің деймін да. 80% консультацияларда барлығы айтады, ананы, анамды, әкемді, там әжемді, атамды, баламды, әйелімді дейді да. Сосын мен айтамын, мына списоктің ішінде кім жоқ деймін да. Та тұрыңыз дейді да. Сосын біраз айтамын, өзі жоқ болып шығады да мысалы списокт. Оны байқамайды өзі. Ол сөйтіп айтады да, енді бірінші не екенін соны айтады. Қараса списоктің ішінде өзі де жоқ та мысалы. Байқа мақта өз өмірінде өзі жоқ. Солай десе де болады. Күшті. Негізі былай сыртқа көзбен ауызбен айтқан кезде оңай сияқты көрінеді да, жаңағыдай бақыт дегенді біз дұрыс түсінбейміз материалдық тұрғыда. Мен мысалы ойлап қалуым мүмкін, жоқ, мен нормально түсінемін, типа менің құндылықтарым ондай емес деген сияқты. Бірақ андай бір мындай мәселе бар да, мысалға анамды бақытты ету үшін мен оған телефон алып берейін деген ой келеді да бірден. Мен оған жаңа бір духи алып берейін да, мысалы қымбат деген сияқты. Бірақ сөйтіп жасайсыз, жасаймын мысалға. Көп адамдарда сондай сияқты, мысалы ер адамдарда үй алып берейін, машина алып берейін, бірақ бір бақыт толық емес та. Сол жер, бұл жердегі бақыт бұл мейірім, бір барып, бір құшақтау, бір айналайын есту. Иә, бұл жерде енді
алып беруге болады да, одна транзисты жоқ. Бірақ алып берген уақытта қай мақсатпен, қай ниетпен алынып берді, сол маңызды. Тек қана нәпсісіне ұнайтын бір нәрсе алып беру ма, әлде шынымен де көзіне қарап, көзін түбіне үңіліп, бүйтіп, анам сені сүйемін, және сондай жылы лебіз көрсету бар ма оның ішінде. Және де мысалы анасы болсын, әкесі болсын, иә, ол кісілер үлкен болуы мүмкін, бірақ олар да қателеседі ғой. Мысалы баласы әкесінің бір қиналып жүргенін көреді, немесе анасын бір жерде қателесіп тұрған көреді деген сияқты. Сол жерде мысалы сол қатесіне немесе қиналып тұрған нәрсесіне жақсы бататын андай жылы бір сөз айталды ма, немесе жақсылыққа қарай, мысалы нұрлы жаққа қарай ата-анасын тарталды ма, ол да бір бөлек әңгіме да. Иә, зат беруге болады, бірақ адамдар бір-бірін тәрбиелейді ғой, тек қана үлкен кісілер жастар тәрбиелейді деген нәрсе жоқ, жастар да үлкен кісілер тәрбиелейді. Мысалы менің үш қызым мені қатты өзгертті көзқарасымды көп нәрсеге. Сол секілді үлкен кісілер болсын, басқа кісілер болсын, бастығым болсын, коллегам болсын деген секілді, оларға иә материалдық сыйлық жасауға болады, бірақ материалдық сыйлық ол бір сылтау секілді қарау керек та. Асыл негізі шынымен де ниет ол адамның өзі болу керек та, көңілі болу керек та. Былайша айтқан уақытта мен біреуге материалдық сыйлық берсем, оның ішінде өзімді де ол адамға сыйлауым керекпін да. Өзімнің көңілімді, өзімнің жан дүниемді ол кісіге сыйлауым керек пін. Сол кезде ол дұрыс болады да. Тек қана материалдық емес, балама да бір нәрсе алып берген уақытта тек қана зат емес, өзімді әке ретінде, мысалы ана ретінде өзімді балаға сыйлауым керек пін да. Ол бала да мен алу керек та, ол тек қана затты ғана ала бермеу керек. Сондай нәрсе бар да. Күшті, рахмет. Күшті жауап. Енді мындай сұрақ бар да, қазір байқаймыз ғой, семинар көп, сіз де жасайыз деп отырсаң, сөз көп та, кітап көп, өзім кітап сферасындамын тоже, бірақ әрекет аз сияқты да, андай ақылға тойып алған сияқтымыз да, бірақ әрекетке келген кезде әлсіреп қаламыз. Иә, ондай нәрсе бар. Енді бұл қалай десем екен, бұл қазір бір нәрсені айтсам қиын бола ма деп тұрмын. Жалпы бұл біздің елімізге сай нәрсе. Сай дегенде еліміздің қазіргі халі сондай. Өсек көп жақсы көреміз, өсек көп жақсы көреміз, ананы мынаны талқылаған жақсы көреміз. Біз бір нәрсені үйренсек, бір талқылау үшін, даже тіпті былай да айтайын, мысалы діндар адамдар да бар, мысалы шынымен де көп нәрсе оқыған, діни нәрселерді, иә. Бірақ қарайсың, олар да келеді мысалы консультацияға, олар да сұрайды. Сосын мен ойлаймын да, енді мен айтып тұрған жоқпын бұл мәселені, өзім туралы айтып тұрған жоқпын. Бұл жерде айтқан нәрсе мынау, адам жылдар бойы діни кітаптар оқыған, тіпті психологиялық кітаптарды оқыған, өте білімді, бірақ тіреліп қалған. Неліктен тіреліп қалған деген сұрақ пайда болады да, енді біраз нәрсені білесің ғой деген секілді. Мәселе мынада, адам бұл алған ілімдерді өзін өзгерту үшін, өзін тәрбиелеу үшін, өмірін өзгерту үшін оқымаған. Ол сол ілім арқылы бір дауда, бір өсекте, бір отырыста біреуді жеңу үшін оқиды. Біреуге андай аргумент айтқан уақытта мен былай жауап беремін деп, немесе мына жерде өзімді былай көрсетем, мыналарға өзімді былай қабылдаттырам деген мақсатпен оқиды да. Ол ілімді өзіне алмаған, ол ілімді басқа біреуге передавать, былай беру үшін оқыған нәрсе да. Сондықтан ол ілім өзіне сіңбеген, сіңбегендіктен ол нәрсені қабылдай алмаған, өзін өмірінде қолдана алмаған да. Ал егер мына ілім маған керек, бастысы маған керек, мен өзім өзгертейін, кейін одан кейін қалса басқаларына да әсер ете аламын деген оймен оқитын болса, оны дұрыс болар еді. Бірақ өкінішке орай қанша адам көремін, өте білімді, дауласқанда күшті, иә, дауласқанда, аргумент бергенде, там детальға кіргенде, там источниктарды көрсеткенде, анда мында, енді шынымен де ана ғалымды оқығам, мынаны ғалымды оқығам төгеді, енді сөзге келген уақытта күшті, бірақ өзін тәрбиелей алмайды, немесе өзін бір баласын тәрбиелей алмайды, немесе бір інісін, немесе жолдасын, жанындағылар тәрбиелей алмайды да, әсер ете алмайды енді былайша айтқан уақытта. Бірақ сөзге шебер, судан таза, жаңағы сүттен аппақ дейді ғой, сондай болып шыға келеді. Кез келген ситуацияда, кез келген жағдайда еш жеңілмейтін адамдар болады да, бірақ өмірі бытшыт. Неге өйткені даудан басқа еш нәрсені былай көздемеген де. Сонда біз бір білім аларда бірінші әуелгі ниет өзіміз, иә, өзіне алу керек. Өйткені бұл неге олай болады, ол болатын себебі мынандай нәрсе ғой, көп адамдардың, жаңағы діндар болсын, діндар болмасын, көп адамдардың өзіне деген сыйы жоқ.
өз-өзін сыйламайды. Өз-өзіне деген жаңа самооценка дейді ғой, орысша айтқан уақыт. Өзін сыйламайды, өзін қадірлемейді. Қадірлемегендіктен ол ойлайды, мен өзім қадірім қалай көтерем, басқа біреулер дауда анда-мында жарысып өтсем, жеңіп өтсем, сол кезде мен қадірім көтеріледі деп ойлайды. Бірақ асыл қадір ол емес қой. Жаратылыстың алдындағы қадірді іздеу ол еш андай маңызды емес. Не себеп десеңіздер, мысалы былай бір келтірейін. Мысалы бір адам қайтыс болады, иә, мысалы жаназада. Жаназаға қатысқан адамдар біледі. Адам жерлегеннен кейін адамдар не істейді? Барады да, бір жарым сағаттан кейін барады да, ас үйге барып ас ішеді. Былай қарасаң, адам өліп қалды да, мысалы, адам жерге жерленді, иә, мысалы. Бірақ адамдар спокойно отырып, еш тығылып емес, барлығы бірге топпен отырып тамақ ішіп отырады да. Бұл нені білдіреді? Бұл адамның біздің қазіргі ғасырда құнын көрсетеді да. Жаңағы адам өлді, сен барып спокойно тамақ ішіп отырасың. Иә, мысалы жылайсың, бәлкім бір нәрселер айтасың, иә, жақсы адам болған еді, дүние салды, бүйтті, сөйтті деген секілді. Бірақ шынымен де келген уақытта жеп жатқан асыңнан да аспайды да ол адамға деген құрметің. Бізде де сондаймыз. Біз қайтыс болғаннан кейін де бір жарым сағаттан басқалар да отырып тамақ ішіп отырады. Бұл әлемнің қазіргі былайша айтқан уақытта біздің еліміздің де бір келбеті болып кетті да. Ешкім қатты бүйтіп қайғыра қоймайды. Енді бұл нені білдіреді? Бұл жаратылыстың алдында қанша жерден тырпынсаңыз да, бір нәрсе істеуге тырыссаңыз да, ертең сіз қайтқаннан кейін олар еш қиналмай тамақ ішіп отыратын адамдар болады. Сондықтан олардың алдында жалпақтап, олармен дауда жеңейін, бүйтейін, сөйтейін, олар бір нәрсені дәлелдейін деген ол қаншалықты маңызды деп ойлаймын да бір жағынан. Және де басқа нәрсе де бар. Енді ол жаратылыстың алдындағы мысалы неміз жағдайымыз, енді жаратушының алдындағы жағдайымыз қандай мысалы? Жаратушының алдындағы жағдай ол маңызды ма? Иә, ол маңызды. Неге? Себебі жаратылыс келеді кетеді. Бірақ жаратушы мәңгі болады да. Жаратушы мәңгі болғандықтан оның алдындағы жағдайыңыз дұрыстап алсаңыз, онда әрине бұл жағдайыңыз мәңгілік болады да. Былайша айтқан уақытта андай сізді ешкім ұмытпайды да, сізді ешкім жаңағы нетпейді да, андай жауып кетпейді да. Мынау келді кетті емес, мәңгілік болып сақталып қалады да ондай адамның мысалы. Есімі де орны да бөлек болады, ол кейін жұмақта да өзге не алады деген сияқты. Сондықтан адамдар, көп адамдар, қазіргі адамдар өздерін қатты қадірлемейді. Өзін қадірлімін деп санамайды. Иә, мақтанады, өзіне эгоист болады, анау-мынау, бірақ шынымен де келген уақытта өзін еш қадірлемейді. Қадірлемегендіктен басқалардың алдында, жаратылыстың алдында өзінше болуға тырысады, бірақ өз әлеміне келген уақытта өзіне мына ілім пайдалы, өмірімді өзгертейін, ең бірінші барлық жаратылыстың ішінде өзіме пайдалы болсын деп өзін өйтіп пайдалы нәрсе істеуге тырыспайды. Былайша айтқанда өзін сыйламайды да, сүймейді де, бірақ көп мақтанады. Ана мынау деген секілді тәттің бәрін алуға тырысады. Бірақ шын мәнінде келген уақытта өзін еш қадірлемейді. Сондай бір проблема бар да. Иә, негізі анау эгоизмнің түп тамыры да өзін сыйламағаннан шығатын сияқты. Өзін сыйлай алмайды да, сосын окей деп басқаларға жүгіріп бастайды ма? Енді эгоизм деген ол не нәрсе? Эгоизм деген жаратылыстың жаратушымен байланысы үзілсе, ол эгоизм бола бастайды. Ол мысалы әлемге адам қараған уақытта әлемнің негізі, әлемнің ядро дейді ғой былайша айтқан уақытта, түп тамыры не деп сұраған уақытта, кім деп сұраған уақытта жаратушы деген жауап шықпаса, онда ол сол түп нәрсеге өзін салып қоюға тырысады да. Сондықтан екі әлем бар, андай орыстар айтады ғой, богоцентричный, эгоцентричный, то есть құдайдың ортаға салынған әлемі бар, және де адамның өзін ортаға салып қоятын бір әлем болады да. Ағай, мындай сұрақ қояйыншы, жаңағы сайт ватсыз ғой, бірінші адам өзіне пайдалы болуы керек. Ол нәрсе кітап оқылса да өзі үшін алдымен пайдалы болу керек деген сияқты. Енді қарашы, еще альтруизм деген нәрсе бар да, исламның бір бір несі деп қалай айтады, ұраны дейік па? Альтруизм, яғни басқалар өмір сүру үшін өмір сүру, жить чтобы другие жили деген сияқты. Осының аражігін бір тағы түсіндіріп жібересіз бе? Мына нәрсе, қараңыздар, мен жаңа айтқан нәрсе мынау. Өзі үш жағдай бар. Үш жағдай деген уақытта адам жаратылыстың мақтанышын іздейді мысалы. Эгоист жаратылыстың мақтанышын іздейді. Ол бір бөлек. Екінші топ адамдар бар, мен жаңа айтқаным, ол өзіне пайдалы нәрсені іздейтін адамдар. Пайдалы деген уақытта мына алған ілімін маған пайдалы болсын деп өзінің рухына тоқитын адамдар. Өзін тұла ретін дамытатын адамдар. Және үшінші адамдар бар, бұлар уже жаңағы екінші топ адамның ішінен шығады да, өзін дамытқаннан кейін, белгілі бір жерге жеткеннен кейін, одан кейін өзінен де бас тартады. Өзінен қалай бас тартады? Андай мағынада бас тартпайды, ей сен онша емессің деп өзіне. Жоқ, олар уже андай Алланы ойлайды да, өзін емес, енді Алланы ойлай бастайды. Вот жаңағы альтруизм деген сол мәселе.
Өз үш нәрсе бар жаңа қайталайын. Бірінші эгоизм. Эгоизм жаратылыстың алдында жалтақтау. Екіншісі жаңағы өзін сыйлау, өзін дамыту, өзін нету, андай жетілдіру. Одан кейін белгілі бір дәрежеге осы екінші топ жеткеннен кейін бұлар уже өзінен де бас тарта бастайды. Олар не істейді? Олар жаңағы жаратушының несін ойлайды. Басқа уақытта мына эгоистер жаратушы. Екеуі бар десек болады ғой. Альтруизм ол жаңа екінші топтың бір high level дейді. Левелі. Иә, солай десе де болады, бірақ ол жерде high level деп қана айтуға болмайды, өйткені екінші топта адамдар не істеді? Адам өзін ортаға қойды, өзін дамытуға тырысты. Бірақ бұл жерде өзінен тыс кетеді. Ол өзінен уақыт өткеннен кейін бұлай өзінен сұрай бастайды. Мен мысалы өзім дамытып жатырмын. Бірақ бұның барлығының ішінде маған қалған не бар? Раббымнан, жаратушыдан келген не бар дейді. Сөйтіп сараптайтын болса, өзінде қалатын еш нәрсе жоқ екен біледі да, содан кейін не істейді? Мен бір дариядан, Алланың жаратқан дариясынан, былайша айтқан уақытта бір тамшы екен дейді. Сол тамшыны сол дарияға қайтадан қайтарып береді да. Алланың ішінде, былайша Алланың ішінде демек қой, Алланың нұрында еріп кетеді да, былайша айтқан уақытта. Мендігі Алланың жаңа берген несінде, ондай назарында еріп кететін жандар. Яғни осы жерде альтруизм басталады. Иә, осы жерде альтруизм басталады. Неге? Өйткені адам мысалы, бірінші топтың адамы не істейді? Ол жаратылысынан жалтақтайды да, өзін қадірсіз санайды. Кейін қадірлі деп санай бастаса, онда жаратылысының алдында жалтақтаудан бас тартады да, өзінің өзі туралы сыйына қатты қарайды. Өз-өзімді сыйлайын ба, қадірлейін ба деген ойға келеді да. Одан кейін өзін сыйлауын дәлелдейді, өзін жаңа дамытады, белгілі дәрежеге жеткеннен кейін енді бұның бағаны Раббым берді ғой, Аллах берді ғой дейді да. Енді назарын Аллаһқа аударады да, өзінен мысалы жаратылыстан өзіне сосын Раббысына андай назарын аударады да. И Алланы дәріптей бастайды. Алланы бірінші орынға қояды. Және де кез келген бір нәрсе істеген уақытта бұл әлемде Алла ризалығы үшін сені сүйем деген сөз бар ғой. Вот соның мағынасы сода. Мен я жаратылысты Алланың жаратылысы деп қабылдаймын да, напрямую емес, былай тікелей мына жаратылыс деп мысалы Марат, Самат, Пәленше деп қарамаймын. Бұл да Құдайдың бір құлы ғой деп қарағандықтан оларға мейіріммен қарап отырсам да, себебі менің жаратушым оларға мейіріммен қарады деймін де, оларға мен де мейіріммен қараймын. Пайғамбарлар жасаған секілді Александр. Және де егер ол жаратылыста маған бір нәрсе келетін болса, ол маған керегі жоқ, мен жаратушымнан күтемін деген нәрсе. Басқа уақытта мен жаратылысты сүйемін жаратушының құрметіне, бірақ обратно связь дейді ғой былайша айтқанда, кері байланысты жаратылыстың өзінен сұрамаймын да, мен жаратушының өзінен сұраймын да. Былайша айтқан уақытта ол не ғой, андай біреуге көмектесесің, иә, бірақ төлемін Құдай жасайды да. Сондай бір нәрсе, сондай былай үш бұрышты андай не десе де болады, байланыс десе де болады. Иә, тіпті сыйлық алған кезде де сыйлық берген адамға рахмет айтамыз, бірақ сый Алладан екен. Бұл ақиқаттың негізі ең үлкен мысал ол некеде бар. Қалай десеңіздер, көп адам ойлайды, неке деген ол еркек пен әйелдің ортасында қиылатын келісім шарт немесе байланыс деп ойлайды. Жоқ, ол ғой емес. Неке деген не? Неке деген ол еркектің, да, ердің Алламен ортасындағы келісім шарты, және де әйелдің Алламен ортасындағы келісім шарты. Некеде еркек Құдай арқылы әйелге келеді, әйел Құдай арқылы еркекке келеді. Неке қиылған уақытта Аллах Тағала айтады екен, еркекке айтады, мысалы ер адамға айтады екен, мына әйелдің денесі, ақысы енді саған халал дейді екен. Және де әйелге де айтады екен, мына ер адамның денесі, ақысы саған халал дейді. Егер әйел мен еркек тікелей бір бірімен құдайсыз байланыстыратын болса, ол зина болып саналады. Ондай нәрсе жоқ. Неке деген көбісі адам шатастырады. Неке деген мен әйелім мен еркектің ортасында прямой тікелей байланысты. Жоқ, олай емес. Ол байланыс тікелей болмайды, ол Құдай арқылы болады да. Былайша айтқанда күйеуі мен әйелінің ортасында үнемі Құдай тұрады. Сондай нәрсе бар да. Иә, иә. Сонда былай емес пе, мысалы адам некелессе Құдай арқылы некелесіп тұр ғой. Демек неке Құдайға бір табан жақындатады. Иә, сондай нәрсе бір. Екіншісі де мынандай нәрсе бар. Мен мысалы әйелімді сүйсем, әйелімнен күтпеуім керекпін. Андай Құдай сен екен внимание дейді ғой, нені фидбек. Иә, ондай нәрсені күтпеуім керек пе, сезімді. Оны Аллах тағала береді маған. Сол секілді әйелім де менен күтпейді, оған Аллах тағала береді да. Былайша уақытта әйелімді маған сүйкімді қылып Аллах тағала көрсетеді, әйеліме мені сүйкімді қылып Аллах тағала көрсетеді. Солай болады да. Адамдар керісінше тікелей өзі сол әйелдің ішіне сүйкімділікті іздеуге тырысады, ол қате. Неге? Өйткені мен тек қана құдайсыз оған қарайтын болсам, ол да бір пенде ғой, оның бір денесі де өзі де былай қартаяды, басқа нәрсе болады, иә, жастық шақ кетеді деген секілді, мен де сөйтіп қартаямын деген секілді өйтіп қарайтын болсам, онда
адамдардан да махаббат сезимі қалады өшеді де, ол денеге байланған, ол адамның тұлғаның өзіне байланғандықтан, фәни болғандықтан тұлға кетеді. Нәпсіне болып кетеді. Иә, ал неке деген ол мәңгілікке жалғасатын нәрсе де ол. Өйткені осы дүниедегі дұрыс ниетілген, соңына дейін жеткізілген неке, ол дүниеде жұмақта да сақталады мысалы. Не себепті? Өйткені оны сақтайтын біз емес, біз сақтай алмаймыз. Оны сақтайтын Аллах Тағала. Осы дүниеден ол дүниеге сол келісім шарт алып баратын Аллах Тағаланың әмірі ғана. Сондықтан дұрыс түсіну керек. Екі жаратылыс бір-бірімен тікелей байланысатын болса, ол қате. Олай істеуге болмайды. Олар ортасында үдемі Аллах тұру керек. Сол кезде ғана дұрыс байланыс болады да аралары. Күшті. Және неке серті мәңгілік дейсіз ғой да, және неке Алла Тағалаға бір табан жақындады. Иә, сол себепті мысалы адамдар ажырасқан уақытта Аллах Тағаланың рұқсат еткен әрекеттерін іштерін ең ұсқынсызы болып саналатыны ол ажырасу. Неліктен? Негізінде еркек пен әйел ажырасып жатқан жоқ. Бұл жерде Құдай мен ер адам ажырасып жатыр, әйел Құдай мен ажырасып жатыр. Неге өйткені бір-біріне серт берді ғой, ол Құдайға серт берді. Мен жаңағы мына сенің құлыңа дұрыс қарайтын боламын. Әйел сөйтіп сөз береді, и Құдай да оған айтады, онда оның денесі де ақысы да саған халал дейді. Сол секілді ер адам да Құдайға айтады, Аллахым, мен мына сенің жаратылысыңа аманат ретінде қараймын, ие боламын, орнына дұрыс сақтаймын, қараймын дейді. Сонда Алла Тағала айтады, онда оның денесі де ақысы да саған халал дейді. Сөйтіп жүргізеді мәселе. Яғни Алла Тағаламен сертті бұзуға рұқсат сұрау ғой жалпы ажырасу. Ажырасу деген иә, Алла Тағаламен адамның ортасы. Адамдар көбіне ойлайды, анау әйелім жаман немесе күйеуім жаман дейді да араласады, ажырасады да, ол дұрыс емес. Ортада Құдайды көрмегендіктен ажырасып кетеді да. А негізінен мынандай нәрсені түсіну керек. Ортада Құдай тұр. И мен келісім бұл еркекпен немесе бұл әйелмен болған жоқ. Менің келісімім Алла Тағаламен болған деп. Егер мен ажырассам, сол Алламен келісімімді жыртып жатырмын деген мағынаны түсіну керек те. Ағай, сіз ажырасу туралы айтып кеттік қой. Тіпті ажырасқан күннің өзінде де неке серті мәңгілік болып қалатын сияқты, себебі ана дүниеде де бір уақыт болды ғой олар бірге. Сол уақытта сұралады, демек. Ол ана дүниеде де ажырасса да ер адам жауапты болып қалады, емес пе, иә? Ол жауапкершілікті әрине ешкім қашып кете алмайды, бірақ неке ретінде мына әйелдің өзі оған уже халал болып саналмайды. Ол немесе мына ер адам оған халал болып сақталмайды. Ол иә, жауапкершіліктен ешкім қаша алмайды. Ол сөзсіз ол жағасынан алады да отырысып қойып сұрайды, неге бүйттің, неге сөйттің деген. Одан қашып кете алмайды. Бірақ ол жерде ол неке болып саналмайды уже. Ол неке емес, ол адамның қарызы деп саналады. Ол неке емес, ол уже қарыз секілді қарастырылады да. Ал неке деген ол басқа нәрсе. Неке деген ол тек қана қарыз емес, ол жерде Алламен болған келісім шарт. И Алла Тағала ондай келісім шарттың үзілгенін қаламайды. Сол себепті де бір жағынан, мысалы исламда қалай, адамдар ажырасқаннан кейін қайттан қосыла алмайды. Егер басқа біреумен үйленіп шықпайынша, мысалы иә, өйтіп нете алмайды, қайттан нетуге болмайды. Ол өйткені Алланың алдында келіп ойыншық емес, Аллахқа келесің, иә давай маған бер сол әйелді, сосын барып алды да ажыраса алып, жоқ қайттан бер деп бүйтіп. Бірақ некелесуге болады ғой. Некелесуге болады, егер ол әйел басқа біреуге тұрмысқа шығып ажырасып келіп болса. Сондай ма? Мен ойладым, яғни арада неке болса болды деген сияқты. Жоқ жоқ. Мысалы екеуі мен әйел ажырасты, ажырасқаннан кейін екеуі бір-біріне харам болып саналады, қайттан қосыла алмайды. Неке болса да арада. Жоқ, енді ажырасты ғой. Қайтып некелессе болмайды да. Жоқ, қайтып некелесу, талақ берді ғой, одан кейін қайта некелесу болмайды. Болды, ол есік жабық. Егер ол әйел басқа біреуге тұрмысқа шығып, одан кейін ажырасып келсе ғана бәлкім болуы мүмкін. Сондықтан оның несі андай сөзінде тайды ма, бітті, ол андай ойыншық емес еді. Сонда бұл жердегі болмайды дегеннің хикметі сөзде таймаушылықта, сөзге берген, Аллаға берген сертте. Иә, Алламен ойнауға болмайды. Аллаға берген сөзбен ойнауға болмайды. Бірде ұстаймын, бірде ұстамаймын деп былай қазақтың сөзі бар ғой, жыртындап дейді ғой, сол секілді олай секіре беруге болмайды да олай. Ол үшін ол рұқсат етілмеген. Иә. Керемет жауап. Қазір мен ойым жинақтап алайын. Жақсы. Одан кейін мына сұрақты қояйыншы. Біз мана ата-анамен байланысты айтып кеттік қой. Сіз айтқансыз,
әкемен байланыс жақсы болса, сыртқы әлеммен бір жетістіктер жетуге болады деген сияқты. Ал анамызбен байланыс жақсы болса, біз ішкі әлемімізге тереңдей аламыз деген сияқты. Және мындай бір факт естідім да, жаңағы анамызды қабылдасақ, жаңа нәзіктік, өзімізді бағалау, самооценка көтеріледі дейді да. Ал әкемізді толық қабылдасақ, ақша потогы ашылады деген сияқты. Осы туралы не айтамыз? Не айта аласыз? Поток ашылады деген мәселе емес, бұл анда бір. Қалай сен екен? Көп адам әлемді не секілді қарайтын да бір. Сказочный мир секілді бұлай. Волшебный палышкен бетесалам дейін. Жо, ондай поток ашам дейін. Поток ашам. Қызыл. Не, ол нанды нәрсе. Просто әке ол оның функциясы байшқан уақытта, өзіне алған борышқандай. Ол балаға сыртқы әлемде қалай дұрыс әрекет ету керек, әлемнің заңдылықтар қандай, ол заңдылықтармен қалай қарым-қатынаста болу керек, қай жерде қандай заңдылық жүреді, қай жерде заңдылық жүрмейді, соның барын әке түсіндіреді. Әке қалай түсіндіреді? Сөзбен түсіндіру емес, ол өзінің әрекетімен, ісімен түсіндіреді да. Мысалы, білмеймін, ерте тұру секілді мысалы, немесе өзіне денсаулығына қарау секілді, немесе адамдармен араласуы секілді, немесе жаңағы дипломатты болуы деген секілді. Бұның барын әке көрсетеді. Ана жағы келетін болса, ана да көрсете алады. Ана да көрсетеді, бірақ ана сыртқы әлемге қатты байланысты болмайды әке секілді. Мысалы, былай айтайын. Мынаны нәрсе бұл еркектер, ер адамдарға айтатын нәрсем. Ер адам мысалы болады, сыртта жүреді, анда-мында оқиғаларда жүреді, анау негатив көреді, мысалы, кез жүреді, әлемде неше нәрсе бар. Үйге келген уақытта сол нәрсенің барлығын үйдің сыртында қалдыру керек. Сондай үйрену керек. Неге? Өйткені үйдің іші таза, мамық нұрлы болып тұру керек та. Әйел де сондай жұмсақ, сондай аппақ болу керек та. Неге? Өйткені үйге келген уақытта ол жараларын емдейтін сондай бір кезде, ол демалатын, сондай рахаттанатын жер болып саналу керек. Егер ол жаңа жайта болатын. Иә, ол сыртқы әлемнің негативін үйдің ішіне де алып келіп, сөзді талқылайтын болса, онда жатқан ұйықтайтын жеріне де стресс алып келеді та. Сөз жерде бұлғайды та. Сондықтан ер адам табалдырықтан өтті ме, барлық нәрсені сыртта қалдыру керек та. Әйелді таза ұстау керек. Әйелдің тазалығы өте маңызды. Әйелдің тазалығы сақталған жерде бала дұрыс нете алады, андай дами алады та, көзқарасы да өмірге деген секілді нұрлы болады. Ал егер ол сырттағы мәселені үйдің ішіне алып келетін болса, ол әйел өзі білмей, мысалы, иә, сол негативпен бірге балаға да әсіретіне беріп қойды мүмкін. И ол бала да соны ана сүтінен меңгеріп алса, жаман болады. Мысалы, мынандай нәрсе айтайын. Самооценка осы жерде, иә? Иә, мысалы, мынандай нәрсе айтайын. Еркектер айтады, ер адамдар хабарласады, мысалы, консультация кезінде. Әйелім тыңдамай, тағы бір нәрсе, анау мынау не істеуге болады деген секілді. Сосын мен айтамын да, қарашы деймін, жарайды, сен әйеліңді не істегің келіп тұр, көнгенін қалайсың. Хорошо, көнгенін қалайсың. Оны көнгіш болғанын қалайсың, жарайды, көнгіш бол. Ал ойлайын, мысалы, сол көнгіш әйел саған бір бала туды, ұл бала туды, иә? Ұл баланың батыр болғанын қалайсың ба, иә, қалаймын. Онда көнгіш әйелдің сүтін емген бала батыр бола ма, или көнгіш бола ма деген сұрасам, а деп қалады да. Сондықтан егер балаң батыр боламын десең, онда әйеліңнен көнгіш бол деп сағынсындырып бүйтіп езген ол дұрыс емес. Әйеліңді андай өзінің ойы болу керек, дара бір түсінетін бір түйсігі болу керек, ол да өзінің жаңа ойын айта алу керек, онда тыңдай алу керексің, бұл өте маңызды. Әйтпесе оны бас без көнгіш қылып тастасаң, одан сосын барып батыр тумады деп тағы ренжісің, ол дұрыс емес та. Сондықтан ер адам төбелессе сыртта төбелессін, үйдің ішінде емес. Ол бір нәзік әйелмен төбелесіп, ол білмеймін енді, ол позор ғой. Сондықтан енді в общем солай да. Сондықтан үйдің іші таза болған дұрыс, үйге лас нәрсені әкелмеген дұрыс. Сыртта арыстан болсын, бірақ үйдің ішінде жай ғана бір мысық болып жүрсе де оның өзі жаман нәрсе емес. Әйел заты да сыртта жеңіп жүргенін көрсе күйеуінің, үйдің ішінде өйтіп мен жей қоймайды. Просто ол сыртта жеңілгенін көргеннен кейін сосын барып ойлайды да, шешкем басылып кетіпті ғой деген секілді. Сондықтан в общем солай. Күшті. Жаңыз тазалық деп айтып қалдыңыз ғой, сол кезде мен бұрын тек қана андай бір дәретпен жүру деген сияқты бір форматта ше түсінетін едім да. Сөйтсем бұл әйел адам тазалығы деген негатив ойлардан, иә, өкпе реніштен, иә, ой болсын, сезім болсын, өткен шаққа немесе келесі шаққа байланысты қорқыныштары болсын, бұның барлығынан таза ұсталуы керек әйелдің. Бұл өте маңызды. Иә, сонда отбасы үшін қорқу деген нәрсе болмау керек дейсіз ғой да? Отбасы үшін қорқу деген уақытта, иә, қорқыныш болады, ол не емес, андай жоқ болуы мүмкін емес, оны 100%. Бірақ бір нәрсені де білу керек та, ризықты беретін Алла Тағала, сондықтан
қорғайтын Алла Тағала да. Егер шынымен де ажал келсе, ешкім оны тоқтата алмайды. Ал егер ажал келмесе, ешкім ажалды алып келе алмайды да. Онда құл білу керек та. Сондықтан Құдайға сенімін ұмытпау керек. Күшті. Негізі жаңа жеке даму тақырыбында негізгі жаңдай өзегі сол тақырып бола ма деп едім, бірақ андай отбасыға келіп тіреліп жатыр да, сол үшін мындай сұрақ келіп қалып тұр. Қазір адамдар бұрын мысалға ерте үйлену деген күштетті бар тұғын, мысалға ата-анамыз, мысалға мен мамам папа 25-те болғанда үйленген мама 22, енді арасы 3 жас. Айтады, біз кеш үйлендік деп айтып отыр да. Бірақ ең мысалға кеш емес, ерте болған сияқты да. Қазіргі ондай шамалы бар айырмашылық, бұрын мысалы өте ерте үйленген, қазір өте кеш. Қазіргілер андай асықпайды ма, әлде жауапкершілігін біліп алды қой уже? Асықпайды емес, есеймеген. Есеймеген. Иә, есеймеген, и бала секілді. Иә, денесі 30 жаста болуы мүмкін, бірақ понятие дейді ғой былайша айтқанда, ойы түйсігі бір жас бала секілді. Школьниктер болады ғой сондай секілді. Поведениесі де барлығы. Бұл есемейт, оны психологтар жақсы біледі, шынымен де ана адамдар болады. 30-ға келді, иә, тіпті 30-дан да асуы мүмкін, бірақ ойы өмірге деген көзқарасы әлі кішкентай бала секілді. Құл жақпас, андай салмақты емес, ветреный. Не ветреный болады, не андай дөрек сөйлейді, сондай енді, в общем. Ешандай тәлім тәрбие, не бір адамгершілік көрмеген секілді ма, сондай бір нәрсе болады да. Отбасыны құралмаудың ең үлкен бір факторы ол қорқақтық. Қорқақтық есеймегендіктен ол кішкентай бала секілді қорқады да. Қорққандықтан жаңағы алға қадам баса алмайды да. Содан болатын нәрсе. Бұрын ерте үйленудің енді факторлар көп болды, бірақ мынандай нәрсе де бар. Бұрынғы уақытта ерте үйлене алу әлдеқайда оңайырақ еді. Себебі оң соңын түсіндіріп бере алатын дана адамдар да бар еді. Ал қазір мысалы адамдар өзін көп іздейді, 30-ға шейін таба алмайды. Ойлаңыздар, мысалы орта жас 60-65 десек, мысалы адам жартысы өмір өтіп кеткен, әлі шашырап жүр, әлі өзін іздеп жүр, әлі өзін таппаған. Былай андай кітаптардан оқып аламыз ғой, бұл нормально деген сияқты ше. Мен бұрын ойлаған, бұл керісінше бір жақсы жағын көруге тырыстым ба, жауапкершілікті көбірек сезінеді бұрынғыларға қарағанда деген. Жоқ, нормально деген уақытта ол смотря қандай норма. Ол мысалы қазір ешкімге не емес, құпия емес, батыстың нормалары бізге әсер етеді. Мысалы батыста ол қыдырып ал, көріп ал, өмірге жалғыз бір ақ рет қана келдің ғой, ананы тәмтат, мынаны тәмтат дейді. Мысалы мен көрдім, шетелде тұрдым, адамдарды көрдім, не өзгеге не өзіне еш пайдасы жоқ, бір жануар секілді да. Андай қалай сен екен, денесі адамдық болуы мүмкін, бірақ еш пайдасы жоқ та, адам жанына отырасың, тіпті түрі нормальны болуы мүмкін енді былайша уақытта, бірақ аузын ашты ма түсінесің да қандай адам екен. И ондай адамнан еш аларың да жоқ, ол саған еш пайда да бере алмайды, қиын қыстау кезде де пайда бере алмайды, қуанышың толадамен қатты бөлісе алмайсың. Сонда бір ана бір хадис бар, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтатын, соңғы уақытта дейді, ақыр заманғы жақын уақытта, ол сөзбе сөз емес, алданбас, енді жақын уақытта андай адамдар көп болады дейді. Не бар ғой, дәнді аршисыз ғой, дәннің ашыған уақыт сыртында қалбыры қалып қояды ғой, андай бір шылуха дейді ғой орыстар. Немесе ана шемішке дейді ғой, мысалы пістенің мысалы сыртынан. Сондай секілді ешкімге пайдасы жоқ, сондай адамдар саны көп болады дейді да былайша уақытта. Аллаһ тағаланың көзінде еш маңыздылығы жоқ. Ана бір қалай десем екен, бар не ол, жоқ не ол, еш орны да жоқ, маңызы да жоқ, андай бір жүрген біреу ғой, в общем сондай адам. Бірақ адам дейміз енді, жалпы адам деген мағына кіре ме білмеймін енді, ол жағын әркім өзіне түсін. Жаңағы біз айттық қой, бізде адамның даму несін, даму емес қалай айтуға, бірінші эгоизмнен өтеді, одан кейін өзін сыйлауды, құрметтеуді, ол оның сәл алға қарай деңгейі, алдыңғы деңгейі альтруизм деген секілді. Ал отбасын құру деген осы альтруизмге келетін секілді шамалы. Келеді. Өйткені некенің өзінде уже айтылады, сенің
жауабында айелің емес, кеуің емес, мен берем дейді Алла Тағала. То есть, андай, жаңағы, қалай береді, қалай көрінеді? Алла ерлі-зайыптылар бір-біріне сүйкімді қылып көрсетеді. Немесе тапқан табысын берекетті қылып алып келеді. Немесе балаларын өте андай сыпай қылып береді мысалы. Сондай алып береді да. Сол кезде адамдар еш қатты қиналмай отбасын құра алады да. Өйткені Алла Тағала қамтамасыз етіп жатады. Ал егер өзім істеймін, өзіме деп сенсе, ол баласына да ие болу қиын, күйеуіне, әйеліне де ие болу қиын. В общем, сондай нәрсе да. Мен мынандай нәрсе айтайын, енді бұл мақтаныш емес, но мысалы, көп еркектер өзінің сотовый телефон дейді ғой, соны әйелінің жанында қалдыра алмайды. Көп еркектер. Қалдыра алмайды, өйткені қорқады. Ішіне кіріп, WhatsApp-ымды оқып қояды, бүйтіп қояды, сөйтіп қояды. WhatsApp-та не болуы мүмкін? Енді өзінің приключениялары болуы мүмкін де ішінде. Анам маған жазған. Сондықтан өте білмеймін, мен мысалы қанша еркек көремін, көбісі соткасын әйелінің жанында қалдыра алмайды. Неге? Өйткені толықтай әйелімен қабылдай алады деп ойламайды. Неге өйткені өзі де әйелінде толықтай қабылдамағанды? Енді әр адамның өзінің де көлеңке жағы болады ғой. Темный сторона дейді ғой, қараңғы жағы болады. Сол қараңғы жағымды қабылдай ма, қабылдамай ма қорқады. Мысалы, білмеймін. Түсінгісі де болады шамалмаған. Допустим, еркектің бір слабости болуы мүмкін, иә, мысалы. Қыздар ажырасып қояды, бүйтіп қояды, сөйтіп қояды деген секілді. Отбасын құрса да ма? Құрса да, иә. И содан қорқады. Мысалы, әйелім біліп қойса, мен ана қызбен жазып жүргенді дейді де, мысалы, телефон көрсетпеуге тырысады. Қабылдаудан қорқу деген сонда, әйел сонда қабылдау керек па не оны емес? Жоқ, вот тонтай дело то, что ол қалай ойлайды? Мына әйел мен қабылдамайды. Мен де оны қабылдамаймын деген секілді, бір-біріне қашып тығылып жүреді де. Қате екеуі бір отбасы жасады. Неге өйткені бір-біріне қараған уақытта ол бір-бірін ғана көреді. Ал егер ортада Алла тұрса ғой, жаңа неке секілді Алла тұрса ғой, ол кезде басқаша болар еді. Ол кезде ол түсінер еді, менің байланысым әйелмен емес, Алламен. Әйелім қараған уақытта көріп қояды деп тығылу, ол бір бөлек, бірақ Алла Тағала үнемі қарап тұрады ғой. Түсінер алдың ба? Басқа уақытта, әйелін көрмеді жарайды, соткаңда не бар екен, көрмеді дейік, бірақ Алла көріп тұр ғой. Егер әйелің сенің құдайың болса, онда әйеліңнен тығылып жүресің жаңағы соткаңда. Бірақ егер құдайың сенің Алла болса, онда сен түсінесің, что қай жерге барсаң да бәрібір көрінеді ол нәрсе. Бәрі Алла Тағала біліп тұр. Сондықтан сенің байланысың Алламен, әйелмен емес. Сондықтан ол өзіне дұрыс қарап отырса, түсінеді деп та. Иә, күшті. Ал мындайша мысалға көбісі ойлайды да, әсіресе қыздар көбінесе ойлауы мүмкін. Мысалы, тұрмыс құру мысалға белгілі бір деңгейде шектейтін сияқты да. Сен уже үйге ертерек қайту керексің деген сияқты. Бірақ жаңа әңгімелесіп отырмыз ғой, керісінше шектеулердің бәрін ысыратын секілді. Ол мынандай нәрсе, адамды, жалпы адам өзі сондай бір жаратылыс, оны күштеп жұмаққа кіргізе алмайсыз. Күштеп жұмаққа кіргізе алмайсыз. Ол адам сондай бір не, ол по-своему кіргенін жақсы көреді, по-своему жүргенін жақсы көреді жаратылыс. Сондықтан, жұмақ қалып баратын, немесе өте өзінің жеке бір жұмағы осы неде кішкентай бір жеке бір жұмағы болуы мүмкін отбасын, әрбір әйел болсын, еркек болсын, нете қоймайды, құра қоймайды. Себебі түсінігі мысалы дұрыс емес, мысалы отбасы туралы ассоциациялар өте негативні болуы мүмкін, мысалы анау ажырасып жатыр, мынау ажырасып жатыр, күлең айқай шуды көріп өскен бала болуы мүмкін, тағы бір нәрсе болуы мүмкін. Сондықтан ол ойлайды, мен ондай нәрсе жасамай ақ қояйыншы деген секілді, сондай нәрсеге кіріспей ақ қояйыншы деп не деді да. Бір екіншісі шектеу деп неге ойлайды? Жанұя құру деген не ол? Жанұя құру деген ол совместный проект дейді. Бір орта әркімнің өзінің бір несіндей үлесін қосатын бір жоба ол. Ол жерде мен жалғыз өзімді ғана ойлайын деген нәрсе жоқ та. Я жалғыз өзім қаласаң жүре бер енді. Но егер шынымен де отбасы құрам десең, ол жерде мен деген нәрсе кетеді, мен деген нәрсе ерейді да, ол жерде біз деген нәрсе пайда болады. Ол шектеу емес, ол шектеу деп қараса адам, я онда нете алмайды, тұрмыс құра алмайды. Ол шектеу емес, ол добровольный, өз іштен жасалатын нәрсе. Өйткені некенде шарттар бар ғой, адам көңілмен келіп я деп айту керек та, мысалы. Жігіт болсын, қыз болсын. Мысалы, ата-анасы айтқандықтан, басқалар мысалы қоғам итермелегендіктен тұрмысқа шыққан немесе үйленгендер мысалы ең соңында көбіне ажырасып кететін себептер де сол.
Өйткені ол өзі қалаушылығымен болған нәрсе емес та. Уже некенің бір шарты бұзылды. Иә, сондай бір нәрсе десе де болады. Ол некенің шарты дегенде енді некенің несін кетіреді андай, сүйкімді жағын кетіреді та. Адамды ешқашан ешкім зорлықпен қинап жұмаққа кіргізе алмайды. Жақсы. Адамды бауырған. Күшті. Енді ағай мындай сұрақ пайда болды да, жаңағы біздің эгоизмнен бастадық қой. Ал эгоизм ол басқалармен салыстырғанда мен күштірекпін дегенге келеді ғой. Бірақ андай нәрсе бар да, ниетімізді түзеп бір іске кіріскен кезде өзімізді басқалармен салыстыра бастауымыз мүмкін да. Уже бастай алайын деп жатқан кезде ондай нәрсе болмайды. Бастап кеттік қой, вот жұмыс жүріп жатыр. Вот сол кезде салыстыру болады да. И салыстырусыз да прогресс болмайтын сияқты. Сол үшін мысалға там мектептерде жарыстар болады, олимпиадалар деген сияқты. Сонда қалай біз қызғанышсыз салыстыра аламыз? Ну, мынандай нәрсе, жаңа бірінші айтқым келетін нәрсе бұл прогресс туралы айтайыншы. Бірінші айтқым келетін нәрсе, қазір адамзат прогресс дейді, иә, мысалы жарысу керек, анау керек, мынау керек дейді. Бірақ жарайды, ал прогресс бар елдерге қарай екен, мысалы жарысты бүйтті сүйтті. Ішінде шынымен де бақытты адам саны көп па, суицид жасайтын адамдар саны аз ба, мысалы қарап көрсе. Прогресс дедік, ең соңында не нәрсе келдік, адамзат быт-шытты, мысалы қайда қарамасаңыз быт-шытты. Экологияны да құртты, денсаулығын да құртты, андай мысалы өткен ғасырда алатын болсақ, 20-шы ғасырда алатын болсақ, ғылыми жобалар мысалы, ғасырдың басында көп болды да, мысалы кейін 20-шы ғасырдың екінші жартысында еш бір үлкен бір жетістіктер жоқ та, мысалы интернет табылды, компьютер табылды, тағы не табылды, болды, сонымен айналады да, сотовый телефон болды. Ал егер мысалы ғылыми ашылған жобалардың санын қарасаңыз, мысалы 18-ші 19-ші ғасырлар, мысалы 20-ші ғасыр бас жағы өте көп болған да, мысалы. А кейін біз прогресс дедік, прогресс иә келдік, ал жарайды, салыстырмалы түрде ол ғасырлар қаран күштіміз, бірақ жеткен жеріміз қатты мәз емес негізді. Ол бір, бұл прогресске байланысты. Енді жарысу мәселесіне келген уақытта мынандай нәрсені ұмытпау керек, иә, адам пенде болғаннан кейін басқа біреулермен өзін салыстырып кетеді. Бірақ адамның ішінде өзі ойлар болады, иә, мысалы ананы қарашы, анау бүйтіп жатыр, анау сүйтіп жатыр деген секілді. Адам мынандай нәрсені ұмытпау керек. Адамның өзінің бүкіл ойлаған ойлар өзінікі ма деген сұрақты, негізінде олай емес. Ислам бойынша, ислам бойынша үш түрлі ой бар. Рахмани ойлар бар, Құдайдан келетін, адами ойлар бар, адамның өзінің ойлары, және шайтан ойлар бар, ол шайтаннан келеді. Бұл ойлар бір-бірінен айыра білу үшін адам өз-өзіне былай сұрау керек. Мына ойым кімге жақын? Кімге пайдалы, кімге тиімді? Мысалы, мынау басқа біреумен салыстыруды Алла Тағала қалай ма? Бұл басқа біреумен салыстыру маған пайдалы ма? Немесе басқа біреумен салыстыру ол шайтанға пайдалы ма? Сол кезде адам түсінеді де, ойдың қайдан келгенін өзегін түсінеді де. Егер шайтаннан келген ой болған түсінсе, ол ойды ойлау дамыту керек емес. Егер дамытатын болса, ең соңында рахаты да қашады да. Негізі сапалы өнімді, сапалы бизнесті құра алатын адамдар анағамына сығалап қарай бермей, өзінің жобасына үңіліп, өзінің жобасына толықты өзін бере алған адамдардан сапа шығатты. Неге? Өйткені мына жоба кішкентай балаң секілді. Ол баланы алдынан аяғына шейін барлық жерден қамтамасыз ету керек те. Адам алып келуің керексің, специалист алып келуің керексің, аппаратура алып келуің керексің, рекламасын жасауың керексің, продажасын, сатылым барлығын жасауың керексің де, менеджмент, управление, склад, ана мына, бұның барлығын жасауың керек. Бұның барлығын көп өз бизнеспен айналысқан адамдар біледі, тәртін кешкішін ойлайтындай жетіп жатыр да іс. А сен алып басқа жаққа қарасаң, мысалы адам жаңа анау нетіп жатыр, мынау нетіп жатыр деп энергия да қалмайды. Иә, кетеді. Ондай адам нете алмайды, өзінің жаңағы баласына зейін қоя алмайды да. И баласына шығып тастайды, елдің бизнес секілді неге болмады деген секілді өзінің бизнесін бірінші шығарады да. Сондықтан ол дұрыс емес, ол өзінің жаңағы сапалы бір нәрсе шығара аламын десе, ол фокусты, концентрацияны өзінің ісіне бұру керек та, анамен мынамен салыстыра бермей. Және өзінің жаңағы пайғамбарымыз сөздерім бар ғой, жаңағы өзіңмен жарыс хадис, қателеспесем, кешегі проектпен, кешегі подкастпен бүгінгі подкасты деген секілді ғана салыстырулар болады, рұқсат етілетін шығар. Өзімен жарыс дегенде андай ғой, мұсылманның жаңағы иманды адамның екі күні бірдей болмайды деген хадис бар да. Ондай нәрсе бар. Қызығуға болады, тек қана
байлығын Алла ризалығы үшін жұмсаған адамдарды көрсе, және де ілімін Алла ризалығы үшін жұмсаған адамды көрсе, олар қызығы болады. Бірақ қызғанып емес. Қызығы болады. Я осындай болайын, осылар ұқсауға тырысайын деп талпыну. Бірақ неге ода бар, неге менде жоқ деп өйтіп істеген ол дұрыс емес. Адамды тайдырады. Күшті. Негізі исламда да не нәрсеге қызығуға болатынын да айтып кеткен де. Күшті. Ал мысалға, мұндай маған қызығуға болмай ма? Біреудің мысалы түрі әдемі болса, бір қыздың. Ол көз тию болып кетеді. Ау, көз тию кете ма? Иә, ол көз тиеді, ол жақсы нәрсе. А платье красивое десеңіз тоже? Вот содан ғой, не бір сұлу қыз бар, бірақ ішкі дүниесі мәз емес та. Жоқ, иногда типа комплимент айтамыз ғой, солай қызық. Енді комплимент айтқан уақыт ол комплимент ішінде оны әсем деген безендірген Алла Тағала адам емес көзі. Сондықтан машаллах деген сол дұрсақ болады да. Жақсы. Енді мұндай сұрақ қойсам, біз мана айтып кеттік қой, өзімізді өзімізбен өзіміз жарыссақ деген сияқты. Және бизнес туралы бір сөз бастап кеттік. Қазір андай индивидуализм дейді ғой, көп айтылатын заманда адамдар арасында бөліну пайда болуы мүмкін да. Бірақ андай бірігіп жұмыс істеудің, командамен жұмыс істеудің өзіндік берекеті бар да. Және мындай сұрақ, командамен жұмыс істеуде қандай принциптер ұстану керек? Мысалы, тіпті отбасының өзі бір ортақ жоба дедіңіз ғой. Осындай командада қандай ұстанымдар бар? Енді команда топпен жұмыс істей алу үшін үш үлкен шарт бар. Бірінші шынайылық. Шын сөйлеу, шын әрекет жасау, өтірік айтпау, алдамау. Ол бірінші нәрсе. Екіншісі де ол әділеттілік. Неге? Әркімге өзіне сай пайыз беру да. Және үшіншісі батылдылық. Неге батылдылық? Осы бірінші екеуін өмірге алып келе алу үшін адам біраз батыл болу керек та. Өйткені шынайы болу және әділетті болу өте қиын бұл заманда. Иә, әсіресе шынайы болу өте қиын. Және де енді шынайылық неге маңызды? Әр заттың өзінің атауы бар, өзінің қасиеті бар. Соған байланысты аталу керек, соған байланысты әрекет етілу керек та. Мысалы, жағымпаздық ол бір күшті нәрсе болып қарастырылмау керек, немесе андай жемқорлық ол ондай жетістікке жетудің үлкен бір шарты деп қаралмау керек. Немесе ұрлау арбау деген ол ұрламасаң өмір сүре алмайсың деп етіп, мысалы, етіп мақтаныш ретінде күшті бір қасиет ретінде көрсетілмеу керек те. Ол қылмыс, ол дұрыс емес. Ол қате, ол күнә. Сондықтан ол қылмыс болса, ол қылмыс деп аталу керек. Ол бір күшті бір нәрсе деп мақтанышпен айтылған дұрыс емес те. Сондықтан шынайылық өте маңызды. Ақ деп қарам, қара деп атау керек. Әділеттілік неге маңызды? Әділеттілік әрбір адамның өзінің пайызы бөлек болады. Әрбіреуіне бір стандарт келе бермейді. Әрқайсының өзінің жағдайы болады, анау болады, мынау болады деген секілді. Сондықтан әрқайсының жағдайын түсіну және баршаға да дұрыс әрекет ете алу үшін адамда әділеттілік сезім қатты даму керек та. Біреудің ақысын біреуге беріп қоймай, біреудің несін андай артықшылығын анаға жегізіп қоймай, сенде көбірек, мынада азырақ екен, соны сен кесіп бер деген секілді. Көп қой адамдар, мысалы, тіпті жанұяда да солай, мысалы, еркек пен әйел андай бір-біріне былай айтады да, біз екеуміз бақытты болу үшін сен мына бір қылығыңды таста дейді да, мысалы. Ол былайша айтқан уақытта екеуміз бірге болу үшін сен оң қолын кесіп тастайық, сол кезде екеуміз де бақытты боламыз деген секілді нәрсе. Мүмкін ол жаман әдет. Жаман әдет, иә, бірақ анализдің екі түрі бар ғой. Біреуі бірінші ол құдай қалып баратын анализ, ол анализ жасаған уақытта шешім іздеу. Екінші анализ ол кінәлі адамды іздеу. Ол шайтан қалып баратын анализ. Былайша айтқан уақытта мен емес, вот сенің бір жерің оң жақ қолың кінәлі, соны кесіп тастасақ сол кезде екеуміз де бақытты боламыз, немесе сол жақ аяғын ойып тастасақ сол кезде күшті бақытты боламыз. Ол кінәліні іздеу. Ол кінәліні іздеу шешімге алып бармайды. Неге? Өйткені проблема Аллах тағала берген уақытта проблема тек қана мына адам проблемасы деген нәрсе жоқ. Проблема ол барлығына сай проблема. Просто 10 адамның ішінде, 100 адамның ішінде біріншісі болып мынау жарылды да. А так негізі қалған 99-ында да бар ол проблема. Просто біреу мезгілінен ерте жарылады, ерте депрессия кіріп кетеді, кризисқа кіреді. Бірақ 99-да кіретін еді. Сондықтан 99 алып ана 100-шіге айтса, ей сен жамансың, давай сені түрмеге отырғызайық, қалған 99-ды сол кезде бақытты боламыз десе, ал жарайды жасады. Қазір қарасаңыздар, мысалы, түрменің іші толып жатыр, кіре береді, кіре береді, қанша мана кіре береді. Ол түрмеден сосын қалай десем, ол түрмеден шыққан уақытта өзгеріп шықты ма, дұрыс болып шықты ма, оны
ешкім айта алмайды да, мысалы. Ал бірінші анализді шамалы толығырақ айтып жібере аласыз ба? Бірінші анализ ол шешім іздеу. Аха, қалай сіздіңіз? Кінәламау шешім іздеу. Ол қалай? Сенің мысалы мына қылығың, иә? Иә, екеумізге де кедергі болып тұр. Мысалы. Бірақ ол сені кінәлау үшін емес, ол ашық. Мына қылығың қайдан пайда болды? Себебі қайдан шықты? Қай уақытта сенің жаңа туғаңда ол пайда болды? Ол дән секілді егілді ғой, сосын қазір шықты да ол. Сол дән егілу мезетіне келейік. Кім екті, қалай екті, қандай жағдайда болды, неге сен оны қабылдадың, неге қабылдамауың керек еді, а басқа деген сияқты. Сөйтіп анализ жасап, сол жердің несін, себебін табу керек та, соны емдеуге тырысу керек. Сол кезде жаңа қалған қылығы да басқасы да кетіп қалады. Мысалы, жаңа қамқор ретінде, иә, бір жанашыр көзбен. Иә, жанашыр көзбен, мейірімсіз көзбен қарау керек та. Ол андай да, ойып тастай, кесіп тастай, сол кезде күшті болады деген нәрсе ол дұрыс емес. Олай болмайды. Мысалы, күйеу мен әйел, мысалы былай айтайық, күйеуі әйеліне қол көтереді. Иә, мысалы, қол көтереді, жаңағы нетеді. Иә, жаман қылық па? Жаман қылық. Енді сұрау керек, ол қайдан пайда болды? Ол күйеуі жаман, ойбай, бітті, ол қылмыскер, халық қайда қарап тұрсыңдар, оны ұрып тастау керек деген ол дұрыс емес. Ол күйеуі қайдан қылық пайда болды? Бәлкім ол мысалы бала кезінде көп таяқ жеген бала болған шығар мысалы. Ол көп ұрған шығар мысалы. Ол сіңіп қалған өзіне. Ол басқаша мысалы тәрбиені көрмеген. Немесе ол бала мысалы зорлықтан өткен шығар. Немесе ол еркек мысалы ер адам мысалы білмеймін енді қалай сен екен. Өзіңді солай көруі мүмкін. Тіл шолақ шығар мысалы. Тілі шолақ, өзін түсіндіре алмайды. Әйелі де тілі андай шебер болғандықтан сөзбен жеп қояды да мысалы. Ол не істейді сосын барып жұдырық жұмсайды деген секілді. Сондай да болуы мүмкін да, сондықтан андай неде бар мысалы, юриспруденция бар, андай провокация деген нәрсе де бар мысалы. Ол үшін де мысалы адам жауапкершілігін деді, сондықтан бәлкім шынымен де ол провокация болған шығар ол жерде деген секілді. Ол жан жақты қаралады да ол мәселе, ол үзілді кесілді мысалы, андай не етуге болмайды, былай бітті ол жаман, все оны құрту керек, сол кезде күшті болады, олай да болмайды. Немесе тек қана әйел жаман, дұрыс келін бола алмады, оны құртайық, басқа әйелді алайық, ол да дұрыс емес. Ол радикальный метод, и олай істеуге болмайды. Ертең ондай етіп радикальный істеген адам, иә, мысалы, ертең Құдайдың алдына келетін болса, Құдай да оны алады да ойып кесіп тастайды мысалы. Бара бер, сен қалай басқаны кестің, енді сен кесіп тастайын деген секілді. Неліктен? Өйткені сен өзің басқаларды кессең ғана шешім болады дедің. Жарайды, мен де енді мына бүкіл адамзаттың шешімі солай істеймін, алдымнан ананы кесіп тастаймын, ойып тастаймын десе мысалы. Біз не істейміз мысалы? Біз, конечно, айтамыз ғой, ой, Құдайым, оның жағдайы бөлек еді ғой, менің жағдайым бөлек еді ғой, давай қарастырайық, ана мынау деп айта бастады ғой ондай адам. Сол секілді неге ана сен ойып тастаған деген адам сөйтіп айтып тұрған түсінбеске? Оның да адамда жағдайы бар, онда қарау керек, зерттеу керек деген сияқты. Сондай мәселе де ол. Күшті. Енді біз мұны айтып отырмыз ғой, жаңа неге ол Алламен серттеп, негізі не то что тек қана неге ғана емес, бизнестағы партнерство бар ғой, ол да негізі екі адамның серті емес, Алламен байланыс. Кез келген адамның негізі мен некені бұл мысал ретінде алдым енді, ең актуальный нәрселердің бірі болып тұр. Негізі таухид деген ілім бар, исламның бір үлкен бір бөлігі таухид деген, ол Құдайдың бір болуына сенімді. Оның негіздері не жатыр? Ешбір жаратылыс өз бетімен басқа жаратылыспен байланыса алмайды. Ешбір жаратылыс тікелей басқа жаратылыспен байланысқа бір қарым қатынасқа кіре алмайды. Ол жалған. Кез келген жаратылыс тек қана Құдай арқылы басқа жаратылыспен ғана байланысқа кіре алады. Олай істемейінше, егер тікелей напрямую байланысамыз десе, бытшыт болады. Анау ананың ақысын жейді, мынау мынаның несін көңіліне қарамайды, мынау ананы реніштеді, мынау ананы алдайды, мынау бүйтеді, в общем бытшыт болып кетеді. Сондықтан тікелей болмайды. Тікелей жаратылыспен байланысамын десе, ол жерде жау, в общем адамдар өздері жапа шегіп қалады дейсіз ғой. Иә, өйткені адам пенде ғой, пенде болғаннан кейін мен мысалы біреудің ақысын қаншалықты қай жерден дұрыс екенін, қалай кесілу керек, қалай өлшелу керек екенін байқай алмаймын. Мен ондай нәрсе қарай алмаймын да, оны Құдай ғана біле алады да. Мысалы менің былай айтайық, мысалы менің сөйлеу стилім, допустим, иә, мысалы маған нормально болып көрінуі мүмкін, бірақ сізге мысалы дөрекі болып көрінуі мүмкін. Мен оны түсініп жатпаймын ғой. Мысалы сіз айттыңыз, Нәжіп отырасыз ба, сосын барып өзі білемін ғой деп жауап берді мысалы, иә, мысалы. Бірақ маған ол дұрыс болып көрінуі мүмкін. Мен өйткені тәрбием сондай болды да мысалы. Сізге ол дөрек болып көрінеді, оны мен түсінбеймін де байқамаймын да. Бірақ егер Алла арқылы болатын болса байланыс, мынау да Құдайдың құлы ғой, сондықтан мен де сөздерін дұрыстап сараптайын, дұрыстап сөйлейін десем, ол кезде мен не істеймін?
андай қалайсың екен вежливый сыпайлы болуға тырысамын да. Жақсы, күшті. Сонда жалпы бірге команда болудың өзіндік бір берекесі бар. Иә, әрине. Әрине. Чем вот инсузейшн, жеке индивидуализм, индивидуализм болғаннан қарағанда, командада береке бар. Иә. Және бірақ байланыс адам мен адамның, партнер мен партнердің арасында болмау керек. Бизнестан өзін некеде болсын, тек қана ала арқылы байланса алады адамдар. Ортада құдай болу керек. Және, мен не жасап кетейінші, шамалы қорытындылап, командадағы жұмыстың үш принципі бар. Біріншісі шынайылық, әділеттілік, екінші, және үшінші батылдық. Жақсы. Енді, мұндай сұраққа келсек, өмір соңында жалпы әр адам өзінің ықыласты амалдарын ғана бірге алып кетеді, ал басқалар үшін жасаған амалдардың бәрі осы неде қалып кетеді. Ал адам өмір бойы ықыласты болуға ұмтылады, там қателесет сол жолда риада жасау мүмкін, бірақ ықыласқа жетуге талпынысын тоқтатпау керек деп айтқансыз да. И ықыласты болу іс жүзінде қалай көрініс табады? Және ондай дүниелік нәрселер бар ғой, байлық, мансап деген нәрселерге, нығметтерге дейінші, соларға алданбай дүзу ниеттен айнымас үшін нені ескеру керек? Ықыласты ол былай ғой, рахметті құдайдан емес жаратылыстан күтсе, ол кезде ықылас кетеді. Ықылас деген ол құдайдың өзі мені қалай сен екен, осы әрекетім үшін қабылдай ма, құдайға ұнай ма деген сұрақ болса, ол кезде ықылас болуы мүмкін. Жалпы былай айтайыншы, енді бұл жаңағы тыңдармандарға айтарым мысалы нәрсе. Мынандай нәрсе болған тарихта, бұл ислам тарихында болған нәрсе. Мұсылмандар мұхаджирлар, сосын ансарлар деп екіге бөлінген. Мұхаджир деген жаңағы Меккеден Мединеге көшкендер, ал ансар деген жаңағы Мединеде жаңағы меккеліктерді қарсы алған кісілер. Бұл халықтардың өзінің бір психологиясы. Меккеліктер саудагер болған. Бұлар андай алтынға, адамға қатты қарайды, мысалы. Мединеліктер олар жер жыртумен айналысқан. Олар біраз қарапайымдылау сондай халық болып келеді. Бұлар біраз салмақты сондай не. Енді мұхаджирлар біразы исламға кіру мақсатында Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам оларға не істейді? Жаңағы заттай сыйлықтар береді. Мысалы айтады, там саған пәленше қой берсем, түйе берсем, допустим, ислам қабылдайсың ба деген секілді сондай нәрселер болады. Өйткені адам андай исламға дейін бай болып тұрғанда, кейін исламға келіп, жаңағы бүкіл дүниемнен жұрғалам ба деп сөйтіп қорқатты мысалы. И Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам оларға сондай бір андай протекция секілді бір не берген, андай кәмілдік берген да, кепілдік берген да былайша айтқан уақытта. Бірақ мынандай нәрседе айту керек, ол кісілер жаңағы иә Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам берген сыйлықтарды қабылдайды, бірақ исламға жүрегі ұсынғаннан кейін, калиманы келтіргеннен кейін, ля иллаха иллаллах мухаммадур расул дегеннен кейін сол берілген заттарды таратып жібереді екен. Сондай қызық нәрсе болған да. Иә, алуын алды, бірақ в итоге сол заттарды Алланың ризалығы үшін түсінгеннен кейін, жүрегіне отырғаннан кейін алады да садақа ретінде, зекет ретінде таратып жібереді екен. Сонда былай қарасаңыз, вроде бы иә берілді, иә, бірақ оның қолында қалған жоқ. Алла тағаланың не жазған несімен, тағдырымен бәрі сол кедейлерге таратылды да мысалы. Былай қарасаңыз. И сол кезде мынандай бір оқиға болып қалады. Ансарлар қалай десем екен, араларында мынандай бір ой пайда болады. Мұхаджирларға көп берді, көңілін сол жаққа ауды деген секілді сондай не болады да. Сол кезде Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам алады да ансарлардың барын бір жерге жинаңдар, ол жерде бір де мұхаджир болмасын дейді да. Жаңағы тек қана ансарларды жинайды. Жинағаннан кейін олармен жаңағы айтатын әңгімесі болады да. Мен оларға бердім дейді да, бірақ дейді менің көңілім сендермен дейді да. Қалайсыңдар ма сендермен менің көңілім болған дейді да. И ансарлар сол кезде жаңағы біраз андай сезімге нетіп толқып жаңағы иә дейді да мысалы. Сол секілді тыңдармандарға айтар нәрсем, сіздер әртүрлі ата-анаңызға болсын, жаңағы жұбайларыңызға болсын, жаңағы күйеулеріңізге болсын, балаларыңызға әртүрлі нәрсе жасайсыздар. Бірақ бұл нәрсені жасап жатқан уақытта ойлаңыздаршы, мысалы сіздерге, сіз бір жақсылық жасаватсыз, мысалы ыдыс жуып жатсыз, тағы бір нәрсе істеватсыз, и көшенің бір көше емес, жаңағы бөлменің бір бұрышында мысалы Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам отырса, сізге қарап отырса, иә мысалы, немесе сіз бар балаңызға бір көмектестіңіз мысалы, Алла тағаланың періштелері сізге қарап тұрса мысалы, немесе жаңа ата-анаңызға барып бір қызметте неттіңіз да,
сол кезде пайғамбар сол арқылы күлімсіреп бүйтіп қарап сізді көріп тұрса мысалы. Ықылас деген сол. Ықылас деген солай әрекет ету десе де болады. То есть мен мысалы атанама, әйеліме, балама көмектесіп жатыр емес, осылар көмектесіп жатып, пайғамбар сол арқылы сен көше отырған бөлменің бір бұрышында отырып, мені көріп тұр секілді әрекет етсем, сол ықылас десе де болады. Күшті. Басқа уақытта ол мен көріп тұр ғой деген секілді. Өйткені шынымен де пайғамбар салауат келтірілсе, нетсе, жаңағы сәлемін қайтарады екен. Бір салауатқа мысалы 10 салауатпен жаңағы қайтарады да. Сондықтан ықылас деген ол мен кімге көмектестім, оның маған рахмет балам деп айтқаны емес, сол кісі көмектесіп жатып, артында тұрған пайғамбар көру. Көру. Немесе Алла тағаланың маған түсіп тұрған назарын көру. Солай әрекет етсем, ол басқаша, ол басқа. Ол адаммен мен байланысым болмайды. Ол адамнан ешнәрсе күтпеймін де. Маған маңыздысы пайғамбарымның маған қараған көзі. Жаңа ансарларға айтқандай да, пайғамбарымыздың салестерін көңілі мен бай екен деген сұрақта болуды. Күшті. Керемет жауап, рахмет. Енді мұндай сұрақ болса, Алла тағаланың екі есімі адам бойында шағылысады деп айтып қалған едіңіз да. Сол туралы айта аласыз ба, қалай шағылысады және ол есімдерді қайдан тапсақ болады? Енді шағылысады дегенде ол неден шыққан? Алла тағала айтады ғой, мен сендерді өзіме ғибадат жасасын деп жараттым дейді ғой, құлшылық жасасын деп. Енді мынандай бір мәселе де, мысалы адамның құдайға құлшылық жасап жасамағын қалай білуге болады? Мысалы екі адам дейді, бір адамға қарайды. Мысалы мен бір адамды көрдім де, ол адамға, бірінші адамға қарадым да, ол адамға қарап тұрып құдай есіме түссе, бәлкім ол адам шынымен де құдайға ғибадат жасайды. Екінші адамға қарап тұрып, мысалы құдай есіме түспесе, шайтан есіме түссе мысалы, онда бәлкім ол адам шынымен де құдайға ғибадат жасамауы мүмкін. Тіпті намаз оқу да мүмкін, тіпті Құранды жатқа білу де мүмкін. Бірақ егер ол маған құдайды маған есіме түсіргізбесе, немесе мені құдайға деген ынтамды арттырмаса, ол адамның құдайға ғибадат жасап жасамағанында бір күмән боласын. Мен былайша қалмақты күмән жүргізер едім. Бірақ ол сіздің мәселеңіз емес. Иә, менің мәселем. Бұл былай ғой, қалай десем екен. Мысалы кішкентай балалар. Иә, мысалы андай бір футболисті, бір актерді бір кумир қылып алады ғой. Жүрген жерінде сол да ойды. Ол балаға қарайсың, айтасың, иә, мынау фанат болып кетті ғой дейсің да мысалы. Неге өйткені ол бала сол кумирдің айнасы болып кеткен да. Мен ол балаға қарап соны көремін да, сол кумирін көремін да. Сол секілді қазіргі мұсылмандар жетпейтін нәрсе не? Қазіргі мұсылмандар қараған уақытта құдайды еске түсіре ме, түсірмей ме? Ол бір үлкен бір сұрақ та. Шынымен де, өйткені мысалы бір мұсылман әрекет етті, мысалы жолда кетіп бара жатыр, ас ішіп отыр, тағы ішіп отыр. Мен оған қарап отырған уақытта оның ас ішуінде пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам ас ішкенін көріп тұрам ба? Деген сұрақ та мысалы. Кейбір адам бір ауру болуы мүмкін, бірақ енді стандарт сондай енді. Стандарт сондай. Өйткені менің барлығын артық сүймейінше кәмел иман еткен болып саналмайсыңдар дейді пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам. Ол не деген сөз? Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның фанаты болу десе де болады. Түсіндіңіз ба? Енді современный тілмен айтатын болсақ, осы қазір тілмен. Менің іс әрекетім, сөзім, ойым, адамдарға берген пайдам, басқа бір нәрсе, бұның барын көріп тұрғандар құдайды көре ме? Құдай істеріне түсе ме? Маған қараған уақытта әлі түспей ме? Бұл сұрақты мысалы. Мысалы мынандай нәрсе бар. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам әркімге барып бүйтіп әңгіме айтқан жоқ қой. Кейбір адамдар болған, кездеседі екен, көшеде болсын, анда-мында болсын, жүзіне қарайды екен. Сосын айтады екен, мына жүзде өтірік жоқ дейді екен. Просто түріне қарап тұрып айтады екен, өтірік жоқ дейді екен. Вот шынымен де, вот адам деген сондай болу керек. Кейбір айтуы мүмкін, ей, біз пайғамбар емеспіз ғой, енді болмасаң да енді сонымен бірге жұмаққа кіргің келеді ғой енді. Сондықтан енді құсалуға тырыссайшы енді. Вот. Сондықтан андай нәрседе менің жүзіме қараған уақыт адамдар мына адамның жүзінде өтірік жоқ деп айта ма? Немесе мына жүзге қарап тұрып құдай естеріне түсе ме? Немесе менің көзқарасыма қарап тұрып пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам естеріне түсе ме? Вот сол болу керек та вопрос. Мұсылманның намазы маңызды, иә, Құранды жатқа білуі де маңызды, хадис оқу да маңызды, бірақ мұсылманның ең үлкен маңыздылықтарының бірі ол өзін құдайын, өзін пайғамбарына айна бола алуы. Егер жеткізе алған болсам. Сондықтан Аллах тағала былайша айтатын болсақ, сендер маған ғибадат етсін деп жаратқан сөздің былай да түсінуге де болады да, сендерді мен айна қылып жараттым,
сендерге қарағанда өзім көрім келдім. Түсіндір алдым ба? Сендерге қарағанда өзім көрім келдім. Сондықтан сендер мені маған көрсетіндер. Күшті. Шағылыстырыңдар. Иә, сондай нәрсе да. Өз-өздерін маған көрсете бермеңдер. Сендер маған мені көрсетіндер. Сен үйткен сендер фанисіңдер, а мен бақимын дейді. Сондықтан сен ғана мәңгілікте бақытты боласың. Иә, сондай нәрсе. Үйткені мейірімді адамның мейірімді екені көрініп тұрады. Иә. Андай қалай десем екен, терең дана адамның дана екенін көрініп тұрады. Ол бір айна секілді де. Сондықтан ол дана неге дана? О, Алланың даналығын шағылыстырып тұр. Мейірімді адам неге мейірімді? О, Алла тағаланың рахман есімін шағылыстырып тұр. Солай түсіну керек те. Сондықтан адамға қараған уақыт Алланың қай есімдерін көресіз, сол есімдердің айнасы ол адам. Мысалы, өте әділетті адамдар болады. О, Аллаһтың әділ есімін көрсетеді. Өте андай жұмсақ адамдар, о, Алланың тағаланың халим есімін көрсетеді. Немесе андай адамдар болады, өте нұрлы адамдар болады, позитивный адам болады, мысалы, ол адамға қараған уақытта Аллаһтан нұр есімі көрінеді. Сондай нәрсе де. Сондықтан бұл есімдер Алланікі. Бірақ біз оны айна секілді көрсете аламыз. Іс-әрекетімізде, анда-мында. Бірақ мына жерде пенде болғандықтан кейін көп адам сол есім менікі, сол қабілет менікі дейді, өзін жабыстырып алады. Мен мейірімдімін, мен әділеттімін дейді, мысалы. Ол дұрыс емес. Ол уже ширк, ол қате. Алла тағаламен жарысу деген сөз. Неге? Өйткені айнаға қараған уақытта кімді көрсең, это не значит, что айнаның өзі сол. Айна ол просто көрсетті. Болды. Сен болмасаң басқа бір айна көрсетті. Болды. Сол нәрсе де ол. Сондықтан андай не деуге болмайды. Өзіне бе жабыстырып, мен сондаймын, мен мандам, ол дұрыс емес. О, Алладан келген бір үлкен бір сыйлығымен сол бойыңда көрінеді. Бірақ ол сенікі емес. Солай түсіну керек те. Сонда мысалға, қалай шағылыстырады десеңіз, адамның өзінің көркем мінезі нен шағылысу? Мінезінде көрінеді, сөзінде көрінеді, әсерінде көрінеді те. Істерінде? Әсерінде көрінеді. Әсері, басқа біреуге қандай әсер? Қандай әсер? Қандай эффект берді біреуге, мысалы. Ол кісімен мен амандастым. Амандасқаннан кейін қандай әсер қалдырды? Ол адаммен сөйлестім, қандай әсер қалдырды? Ол адаммен мысалы бір жерде таныстым, ол адам маған қандай әсер қалдырды? Мен оған қандай әсер қалдырдым? Күшті. Сол әсерлер Алла Тағаланың, біз оны шағылыстырамыз, шағылыстырамыз, соған мәселе. Егер мен жаман әсер қалдырған болса, мен онда шайтанға айна болып кеттім деген сөз. Ал егер мен жақсы әсер қалдырсам, мен Алла Тағала неттім деген сөз. Айна болдым деген сөз. Ал жақсы, я түсіндім. Керемет жауап, бірақ мындай нәрсе қалып қойды да. Мысалы, кейде негатив бір комментарийлер жазуы мүмкін. Сізге де кейде жазып жатады. Өте сирек бірақ. Сол кезде бір уайым болып қалады ғой сонда. Мен сонда дұрыс шағылыстыра алмай жатырмын ба? Мен сонда Алла Тағаланы көрмей жатыр ма? Ол менің басқа біреуге немді Алла Тағаланы өзі береді. Несін андай, қалай сен екен? Менің уайым емес болу керек. Ол менің мәселем. Мен өзімен қалай сен екен? Ожданыммен тілдесуім керекпін. Алла Тағаланың алдында жайнамаздың алдында отырып сөйлесуім керекпін. Бірақ ол адамның қабылдаттыру менің ісім емес. Шағылыстыра аламын, бірақ қабылдаттыру менің ісім емес. Сонда жаман негатив жандай ойларға, комментарийлерге қатты бас қатыра беру. Мен оларды оқимын. Қай себеппен оқимын? Сол адам өз екі түрлі жаман комментарийдің өз екі ниеті болады. Біреуі адам өзі іші жарасы бар. Індеті бар да, проблемасы бар да. Ол алып тастап жаза салды. Онда адамға көмектесу мақсатында. Мына жерін нетсең деген сияқты. Потому что оны Алла Тағала маған алып келді, сол проблемасымен. Комментарий арқылы. Әдейі маған тістірткізді. Тістірткізді. Енді мен мына жерім жарам ауырып тұр деп келіп ешкім айтпайды, ол сол жарасынан шыққан іріңді алады, бетім шашырып кетті. Емен былай түсіну керек, ол жамандықтан жасаған жоқ, ол өзі солай болып тұрды, ауырып тұр ол адам. Сондықтан оның несін емдеу керек. Басқа түрлі, екінші түрлі комментарийлер болады, ол уже ауырғаннан емес, ол басқа біреулерді ауырту мақсатында жүретін адамдар болады. Мысалы, мынандай нәрсе, былай бір пример келтіреміз. Мысалы, кейбір адамдар арақ ішетін адамдар болады, мысалы, жүр дейді де, мысалы, досын алады, бірге арақ ішеді, өзі де зиян көреді, анау да зиян көреді. Бірақ өзі сол араққа не андай, қалай десем екен, слабости бар да, былайша айтқанда, әлсіздігі бар. Бірақ басқа бір адамдар болады, өзі ішпейді, бірақ басқалар ішкізеді. Түсіндіре алдым ба? Өзі ішпейді,
өз анаң ішпейді, бірақ басқалар ішкізеді. Ол уже шайтан болып кеткен адамдар. Түсіндің бе? То есть, былайша айтқан уақытта, оның өмірінің мақсаты басқаларды батыру. Шайтан мысалы басқаларды батыру болса, сондай да? Кейбір жерлерде мысалы айтады. А, ондай комментарийлерді тоқтатасыз ба, қалай жасайсыз? Ондай комментарийлерге мен блок қоямын уже. Өйткені ол адам ақиқат іздеп келген жоқ. Ол адам сол ақиқатты іздеп адамдардың, мысалы бір үлкен бір қазан дейікші, мысалы қазаннан адамдар дәм татып жатты да, осы қазан ішіне у салып кетеді. Түсіндің бе? Ондайларды мен тоқтатуым керек. Ол адамның жарасы да жоқ негізі, ақылды. Ол жарасынан бұрын ол қалай десем екен, оның ниетінде разрушение, оның ниетінде құрту. Оның ниеті ол құртқысы келеді. Мен ауырттырмын деп келмейді ол. Келмейді, иә. Ол құрту үшін келеді. Ол андай вирусты туатын адам десе де болады. Түсіндің бе? Ол носитель емес, просто ана ауырттырмын, кел мен енді ол емес. Ол келеді де, құрту үшін, батыру үшін. Ондай адамдар өз сөзінен де көріп тұрады. Сөзінен, оборотарынан, жаңа несен, бұл текст анализ жасаймын ғой мен. Анализ жасаған уақытта көрініп тұрады. Между строк дейді ғой, былайша айтқан уақытта. Не меңзеп тұрған көрініп тұрады. Ондай адамдар бар, ондай ол тек қана разрушениені ғана, ол тек қана жамандықты көздейтін адамдар болады. Ондай адамдарға ондай адамдармен диалог жасау мүмкін емес. Мүмкін емес, өйткені ол өзін бағдарын алған адам. Көмектесе алмаймыз ба никак сонда? Жоқ, ол өкінішке орайды емес. Егер нетсе Аллах тағала или өзі тоқтатады, или бір апаттан болады ондай адам. Өзі солай ғой. Үш жерде бар, мысалы, кітаппен, кітап оқу арқылы адам өзін табады, немесе оқиғаларды оқу арқылы табады, немесе қатты үлкен ауыртпашылықтан өту керек те. Мәссаған. Ол уже үшінші стадиясын өтіп кеткен адамдар десе де болады. Это люди, которые понимают только через боль. Ол түсінбейді ол басқаша. Кітапты түсінбейді, оқиғаларын түсінбейді. Оқымайды ол, вообще барын елемейді жаңағы. Пост жаздың не істедің, бәрі барлық жаман, барлық жаман, барлық жаман, барлық жаман деп өтеді. Ол тек қана боль түсінеді. И то түсінсе. Өз андай нәрсе ғой, мысалы сүт бұзылса, қаймақ болады, қаймақ бұзылса, май болады, май бұзылса, у болады деген нәрсе бар ғой. Ол уже өтіп кеткен. Ол бұзылатын стадиялар болады, бірақ кейбір бір стадиядан кейін бұзылса, бітті, ол уже уы кетеді. Ондай адаммен жұмыс істеу мүмкін емес. Мен айтып тұрған жоқпын, сен мынандайсың деп тұрған жоқ, бірақ кейбір адамдардың мысалы нелерін көремін. Бірақ өте сирек. Иә, бірақ ондайлар бар, ондай адамдар бар. Әдейі провокация жасап, сөйтіп андай іріткі салуға тырысатын адамдар болады. Ашуландырғысы келетін. Иә, әдейі андай бір нәрсеге мен тиісіп сосын барып қараңдар, көріңдер ме, анау ашуланды, нетіп кетті, қайнап кетті, соны өзі айтып еді ғой, ашуланба деп. Иә, сөйтіп кетті. Ондай адамдар бар. Қараңызшы, жаңа сіз айттыңыз ғой, алла тағаланы табудың жетудің деймін ба, үш жол бар. Біріншісі жаңағы кітап арқылы, екіншісі оқиғалар, үшіншісі алла тағала өзі апат береді деген сияқты. Осы сөз кітап деген түсінікті да, енді құран кітапты, не кітап болуы мүмкін. Екіншісін айтып жіберейікші, оқиғалар. Оқиғалар хикметті оқи алады ма сонда өзінің? Иә, мысалы мынандай нәрсе айтайын, онда басқа жерлерде тоже айтқам. Бір рет болған, үлкен бір семинар бердім да, бірінші менің үлкен семинарым болған, 90 адам қатысты, жаңағы үлкен бір андай қол тұрды и андай қошеметтеп жаңа о деді да, сол кезде шайтан келіп жүрегім жалап кетті да, былайша айтқанда өзімше болды жаңағы үйге шарик болып ұшып келдім да. Сосын бір кезде ол уақытта бірінші қызым бір жарым жаста, мен айттым да, қызым бүйтші дедім да, бір нәрсені сұрадым да, ол пф деді да, бүйтіп бұрылды да, менсіз кетіп қалды да. Ана іс әрекеті мені алды да, ана космосқа ұшып кеткен ғой мен өзінше, жерге түсірді да, и мен ішім қайнаса бола ма, сен білесің ба, үлкен кісілер 90 адам маған бүйтіп қошеметтеді, сен бір жарым жаста бір бәлесің, келінді ма пфтисің де кетіп қаласың деп жаңағы қайнап кеткенмін ғой. Вот сондай нәрселер. Неге? Демек мен өзім андай өзім добровольно тәубе етіп өзіме түсе алмай жаттым да ол жерде. Алла тағала алды да, мен қызыммен бүйтіп мені бүйтіп оқиғалар иә бүйтіп ана шарик тіліп та ана несін шығарып жіберді, орныңа барды иә, воздухты шығарып жіберді да. Сондай вот сондай оқиғаларды сөйтіп дұрыс оқу керек та. Өйткені мысалы балаларым мен тыңдамай жатсам, ішіне ойлаймын да, құдайым скорее всего мен бір жерде сен тыңдамай жат, скорее емес, точно мен сен бір жерде тыңдамай жатырмын. Кішкентай мысалы балам тұрады да, өзінше болып тұрады да, тыңдамайды во первых бір, екіншісі тыңдамағанда қате екен деп мойындамайды еще. Еще правпын деп жаңағы нетіп тұрады да, андай андай как сказать, как будто мен агрессор, мен тиранмын, мен жаманмын, а ол как будто прав. Негізі өзі білдіріп тұр, ана құрты бычын шығарып тұр да, мысалы өзіне де пайда емес, өзгеге де пайда емес.
айқайлап бақырып деген сияқты. Емес, сосын ойлаймын да, мен де сөйтіп жатырмын. Мен өзімше правпын деп бір нәрсені сындыруға тырысып жатырмын, құртуға тырысып жатырмын. Еще Құдайды тиран секілді ойлаймын да, мысалы. Түсіндіре алдым ба? Вот сол мәселе көрсе Аллах тағала миниатюра андай бір скетч секілді алдыма бүйтіп сценка секілді көрсетті. И соның ішінде мен өзім түсінуім керекпін да, неге олай болғанын. Сондықтан оқиғаларды оқу деген сол мәселе. Даналық ізден, әр істен даналық іздеу дейсіз ғой да? Иә. Күшті. Мындай сұрақ қойғым келіп тұр. Келесі сұрақ, сіз андай жұмыс арасында сапалы демалыс жасап тұратын кісілер андай әлдеқайда тиімді болады ғой. Келесі жұмысқа бір жақсы деммен келеді, жақсы леппен келеді деген сияқты. Енді осы жұмыс пен демалыс балансы қандай болу керек? Және сапалы демалыс дегеніміз не нәрсе, соны айтып кетсеңіз. Жұмыс енді қалай сен екен, былай айтайын, көп адамдарда жұмысқа деген отношение дұрыс емес. 80-90 адамдардың көбісі адамзаттың бір проблемасы. Адамдар көбісі ұнатпайтын жұмыс істейді да. Ұнатпайды, қаламайды, амалсыздан істейді. Ақша керек, табына сай деген сияқты. Сол себепті өзін зорлап, қинап істеткізгендіктен күйіп кетеді. Жұмыстың егер сізге жадыңызға нететін, ұнайтын, көңіліңізге отыратын сондай бір жұмыс істесеңіз, иә, шаршайсыз, бірақ құртылмайсыз. Түсіндіре алдым ба? Былайша айтқан уақытта андай внутренний повреждение дейді ғой, былайша айтқанда андай іштей жаралар ашылмайды да ол жұмыстан кейін. Ал ұнатпайтын жұмыс істесеңіз, һәм шаршайсыз, һәм жарақаттанасыз. Сөз жер жаман. Демалғанның өзінде де ол жарақат, жара ол күннен күнге, айдан айға, жылдан жылға үлкейер-үлкейер, сосын адам ұшып қалады. Сондықтан жақсы көретін істе адам иә шаршайды, бірақ жарақат алмайды. Неге? Өйткені өзінің табиғатына қарсы шығып тұрған жоқ. Өзінің табиғатына сай келе жатыр да. Сондай мәселе. Алла берген таланттарын қолданып. Иә, дұрыс орнына келе жатыр да. Бірақ көп адамзаттың көбісі ойлайды, шаршау менің проблемам, тек қана шаршау деп ойлайды. Олай емес. Жұмыс адамның құндылықтарын не езет, не дамытады. Мысалы, мен коллективке келдім. Егер ол коллективте темек тартатын адамдар бар болса, мысалы. А менің құндылығым темек тартпау мысалы. Мысалы, ол адаммен мен қалай сөйлесем? Аузынан не шығып тұр мысалы? Қалай сөйлесем? Жеркеніп тұр мысалы. И амалсыздан жүремін сөйлеп отырып. И жарайды ол адам ғой, анау ғой, мынау ғой деп. Үйтіп айтқанымен мен құндылығым езілді да. Мысалы, немесе жаңағы коллектив отыр, адам арақ ішеді қойсын. Иә, ол пенде ғой, не ғой, кешірімді болайық, мейірімді болайық. Иә, ал жақсы болдың ал мысалы, құндылығың езілді мысалы. Деген секілді ол жара қалдырады іште. Сондықтан ол жара күннен күнге өсе береді. И мен бұған дейін андай дұрыс емес деп қараған нәрселерге уже пойдет деп қарай бастаймын, даже дұрыс деп қарай бастаймын, и сонда еріп жүріп кетемін да ішінде. Досың қалай болса, дінің сондай, досының діні қандай болса, дінің сондай болып кетеді деген нәрсе бар ғой. Сол секілді нәрсе да. Сондықтан адам ұмытпау керек, кез келген іс әрекет, жұмыс андай процесс болсын, жоба болсын, қызмет болсын, бұның барлығы адамның құндылықтарына не көмегін тигізеді, тереңдеуде сол құндылықтарды, не ол құндылықтар сындырады и сөзде жара шығады. А шаршау ол бөлек нәрсе, кәдімгі физиологиялық және адамның андай күнделікті энергиясын таратып. Бірақ көбісі жұмыстан шаршады, уф деп отырып, ол тек қана шаршау емес, ол шаршау ғана алған жоқ, ол жерден жара да алып шықты да. Ол бірақ оны түсінбейді өзі. Сонда егер жаңағы екінші жұмыстың түрі бар ғой, біздің құндылығымызды арттыратын, құндылығымызды бекітетін, жақсы таланттарымызды қолдану көмектесін. Сондай жұмыс кезінде біз андай сапалы демалыс, демалу керек деген бір дертіміз болмайды, иә, егер сондай жұмыс болса. Иә, ол жерде адамның демалысқа деген мұқтаждығы қатты болмайды. Ол істеп жатқан ісінен де ләззат ала алады. Бір екіншісі, ол прогресс жүреді. Өйткені өзінің табиғатына сай болғандықтан бүгін бір нәрсені жасады, келесі күні уже 5%-ке көбірек, күштірек жасайды. Үшінші күні 10%-ке, сөйтіп дамиды, ол бір эксперт бола бастайды, сөйтіп специалист болып, бір жылдың ішінде, екі жылдың ішінде, бес жылдың ішінде, он жылдың ішінде үлкен бір тұлға болып шыға келеді де ол. И ол уже шаршау да азаяды. Неге? Өйткені ол үлкен эксперт болғандықтан ол незаменимость пайда болады да, эффект незаменимость дейді. То есть ол адамды алмастыра алмайсыз да басқа адамдармен, өйткені ол тереңдеген. Ондай тереңдеген адам жоқ та. Сондықтан ол адамға ең күшті жобалар жақындай беріледі да. Мысалы уже андай управление, больше басқару мәселесі, андай қолмен істеу емес, сен тек қана өзіңнің ақылыңды айтшы, қалған біз өзіміз істейміз дейді. Иә. И ол адам шаршамайды ондай жерде.
Что рахат ахлайды жүре береді десе? Вот күшті специалистер сомен ақшасыда басқа жағыда көбірек болады. Аз энергия жұмсайды ғой. И берекеде де сомен беріледі. Өйткені ол Аллах тағала берген сол табиғатты тереңдеді. Ол былай гүлдер бүйтіп өсіп шықты да, былай тал секілді үлкен болып бүйтіп кішкентай бір бұтақтан үлкен тал болып өсіп шықты да. Сондықтан оған үлкен күшті жобалар да беріледі, оған аз уақытта жұмсайды ондай адам, аз немен әрекетпен үлкен ақша табысты беріледі деген секілді сөйтіп кете береді. Күшті. Вот мамандықта тереңдеу деген сол. Бірақ егер өзінің құндылықтарына, ішкі дүниесіне, табиғатына қарсы нәрсемен жұмыс істейтін болса, ол жерде эксперт болмайды. Ол жерде бір кесірін ондай сөз үшін бір ит секілді жүреді ол жерде. Шаршайды да жүреді, шаршайды да жүреді, шаршайды да жүреді. Ең соңында жарылады, депрессияға барады, одан қалды ма жаңағы отбасына шаршайды ол нәрсесі, жаңағы отбасымен ажырасады, тағы бір нәрсе, отбасына жаңағы баласына дұрыс қарай алмайды, ұрсады, ұрады, тағы бір нәрсе, сөйтіп бұл бір не секілді, вирус секілді, ірің секілді тарала береді, бүкіл нәрсе әсер етеді да. Сонда жақсы жұмыс болса, шаршаудың өзі ләззатты дейсіз ғой. Иә, сондай нәрсе болады. Жақсы. Күшті, рахмет көп жауаптарыңызға. Бұл сұрақтардың ішінде жалпы мен Телеграмда канал бар, сонда сұраймын, мысалы, табиғат қалтайдан қандай сұрақтарыңыз бар деген секілді. Сондай да сұрақтар болды ішінде. Жақсы. Енді келесі айдарға өтсек, бұл айдар бітті, жаңа сіздің мамандығыңызға, психологияға сәйкес сұрақтар еді ғой. Енді келесі айдар, бұл айдардағы сұрақтар ұндай өзіңізге қатысты, деп айтсын. Тұлға ретінде өмірлік кеңес, тәжірибе, негізі қысқа сұрақтар, бірақ ұзақ жауап берсеңіз болады. Бірінші сұрақ, анаңыздың қандай қасиетін қыздар үшін үлгі етіп айтар едіңіз? Тазалық шығар. Тазалық? Біріншісі тазалық. Екіншісі әділеттілік. Бұл қазіргі қыздардың бойында тазалық қасиетін сирек көріп келатырмын, шын айтамын. Сонда қандай тазалық ашып жүре аласыз? Дене тазалығы болсын, сөз тазалығы болсын, әрекет болсын, мінезінде болсын. Тазалық өте әйел заты, әйелдің ең үлкен құндылығы ол тазалығында. Ең үлкен ол кез келген мәдениетке барыңыз, кез келген ғасырға барыңыз, кез келген мемлекетке барыңыз, халыққа барыңыз, әйелді не үшін дәріптейді деп, ең дәріптелетін әйелдерді сараптап қараңызшы, сол халықтың. Барына тазалық болады, көбісіне тазалық болады. Тазалық өте маңызды. Әйелдің таза болуы, өйткені былай айтайыншы, енді бұл мақтады деп ойлаңыз да, әйел ол асыл. Асыл нәрсе таза жоғары жерде тұру керек та ол. Оғандай бір үлкен бір жерде тұру керек, ол әркімнің қолын, кір қолын, қисық қолын созалатын бір жерде тұрмау керек ол. Өте асыл болу керек әйел деген. И мен үшін тазалық деген қатты маңызды. Қанша мысалы кезген еркектен былай сұраңыз да, мысалы, я сұлулығы ана мынау дейді ол сыртқы несі. Бірақ шынымен келген уақытта әйел таза болған қалайсыз ба? Конечно дейді ол. Ол по умолчанию, ол даже ойламайды оны десе. Сондықтан тазалыққа қарайды. Ал екіншісі айтарым ол анамның жаңағы несі әділеттілігі. Әділеттілік сезімі өте жоғары анамның. Сіз еще бір видеода ма айтқансыз, менің қыздарымның да әділеттілік сезімі жоғары деп? Иә, иә, сол жағы бар. Сондай сұрайды кәдімгі, талап етеді, мынаны әділетті бол дейді. Қыздарыңыз былай істейді? Иә, талап етеді. Анам да сондай. Анаңыздың әділеттілігі? Анам да сондай. Анам да тура соны істейді. Енді өзіңнің ақыңды сыналма, өзіңнің ақыңды берме деген секілді нәрселер бар да, мысалы. Әр нәрсені уақытында жаса, тиянақты жаса деген секілді. Әр нәрсені өзінің мөлшеріне қарай жаса деген секілді. Сондай нәрселер бар да. Күшті. Күшті. Сонымен табиғат ағайдың анасынан алатын үлгі қасиет тазалық пен әділеттілік. Енді мындай сұрақ болмаған, бірақ мен қоя салайын, себебі неде статистиканы қарасам, біздің подкастты мен ойладым, прям 90% қыздар деген сияқты, бірақ 66% 70 қой, почти 70 деп жоқтайыншы, 70% қыздар, 30% ерімдер қарайды екен да. Енді әкеңізден қандай қасиет үлгі етіп айтар едіңіз ер балаларға, ерімдерге? Әкенің ең үлкен нәрсесі ол не, былай айтайын, бұл кішкентай бір не, әкемнің балашақ кезі өте қиын болған. Жетім өскен негізі, анамда, әкемде, былайша сондай нелер бар.
жетім деген уақыты қалай андай болады, тірі жетім дейді ғой, өзінің ата-анасы бүйтіп сырт тастайды, басқа өзге үйлерде өмір сүреді деген секілді сондай нәрсе болады. И әкемнің балашағында қатты зорлық көп көрген әкем. Жаңағы ұру, таяқ жеу деген секілді сондай бала кезінде. Бірақ соған қарамастан әкем кешірімді. Сөздер жақсы. Ол андай өткен шақтың есігін жаба біледі. Кек сақтап, ішінен бүйтіп, сасып, шырып, іріп, ойба бүйтіп қойды, сүйтіп қойды кезінде деген нәрсе жоқ та. Со жағы бар да. Сөз тасымайды. Сөз тасымайды, сондай несі бар. Бір, екіншісі, жақсы, енді Алла Тағаланың несі бергені, аналитикасы қатты. Бай, үлкен картинаны көре алады. Үндемейді, айтпайды бәлкім, я, мысалы. Бірақ егер сөзге келген уақытта, анау былай, анау былай деген секілді андай көрінбей тұрған нәрсені көрсетіп бере алады. Сол нәрсесі бар да. Алысқа қарай алады. Аналитикасы өте жақсы. Сізде аналитиксіз ғой. Содан шығарады. Иә. Әкем баласы ғой деп. Күшті. Осын анау қасиет бар ғой, сіз айтқансыз, өткен есігін жаба білу деген сияқты. Пост болған еді ғой сізде. Как раз әкеңіз туралы екен ғой. Күшті. Енді мұндай сұрақ, кішкентай әдеттер өмірімізге үлкен өзгерістер алып келеді ғой. Сізде өміріңізде қандай бір кішкентай әдет бар, үлкен өзгеріс алып келген? Бұны нәрсе айтқым келіп отыр. Кішкентай әдет, әрбір намаздан кейін асықпай 1-2 минут отырып Құдаймен сөйлесу. Көп емес, сондай кішкентай тасбихат дейді ғой, соны жасап, субханаллах, әлхамдулиллах, аллаху акбар айтқаннан кейін бір отырып сөйлесу. Бұл адамды өзіне келтіреді, қатты келтіреді. Қатты келтіреді. 2-3 минутта адам андай ғой, мысалы мен таңертең тұрдым, мысалы сіздермен жаңа неттім. Келдім, подкаст жазылатыр, бичатыр, сичатыр. Осы процестің ішінде кейбір нәрсе ұмытып кетемін. Кейбір нәрселер ауытып кетеді көңілім. Тағы бір нәрсе деген секілді, калибровка дейді ғой, ашқан бет. Андай кетіп қалады да, мысалы. Бірақ қазір мысалы Алла жасап түскі намаз қылған уақытта, тасбихат қылған уақытта бір отырып сөйлессем, сол кезде Алла Тағала есіме түсіреді да, мынауың бар еді, мынауың бар еді, мынауың бар еді, мынауың бит, мынауың сүйт, мынауың сүйт деген секілді. Так, тасбихат деген сонда тек қана ол сіздің қазақша дұға ету емес, арабша андай дұғалар жиынтығы ғой. Иә. Негізі. Бірақ бұл жерде енді тыңдармандардың барлығы арабша білмеуі мүмкін, сондықтан айтарым, өз сөзіңізбен де отырып бір сөйлессеңіз дұрыс болады да. Күшті. Ал мысалы намаз оқымайтындар, оқырмандарымыз үшін. Онда таңертең ерте немесе түнде жатар алдында бір 5-10-15 минут отырып, өз-өзімен отырып, жалғыз ешкім тиіспейтін, сотка жоқ жерде, Құдаймен бір отырып сөйлессе. Бәрібір сөйлесу керек. Иә, сөйлесу керек. Өйткені өмірдің ағыны қатты, сол ағынның ішінде өзінің не қалайтын, не талап ететін адам естімей қалуы мүмкін. Адам өзінің қалайтын қалаушылықтар өте баяу шығады да дыбысы. Асырт қортаның несі қалаушылықтар қатты айқайлап тұрады. Сонда өз ішкі несін естімей қалады. Адам өзі жалғыз қалып тұру керек. А неге мен намаздан кейін деп айттым? Намаз өзі андай парыз болғаннан кейін былай несі бар да, рамкалары бар да, четко бүйтсе деген секілді. Намаз адам Құдаймен сөйлесе алмайды. Бірақ намаздан кейін отырып сөйлесе алады. Сондықтан намаздың ләззаты негізі ләззаты. Намаздан кейін отырып асықпай сөйлесе алады. Көп адамдар мысалы намаздан ләззат ала алмаймын, бүйтпеймін, сөйтпеймін дейді. Мен сұраймын, намаздан кейін отырып 5-10 минут отырып сөйлесесің бе Құдайыңмен? Жоқ дейді, тұрып кетіп қаламын дейді. Сәлем беріп тұрып кетіп қаламын. Енді үйтіп келгеннен кейін әрине сен намазға андай бір қалай сен екен заставлять етін бір нәрсе секілді, кел үсте бүйт сөйт, сосын барып тұрып кете берді. Олай емес, отырып асықпай отыруың керексің да. Сондықтан адам жалғыз қалып, өз өзін тыңдап Құдаймен сөйлесуі маңызды. Иә, күшті. Тәте солай жаңа 5 минут дұға етудің өзі негізі қиын екен. Мен бір күні таймер қойып қойдым да, етіп жатырмын, болдым да, қараймын де әлі 5 минут болмаған. Ол болмайтын себебі Құдаймен байланыста уақыт ұзарады. Иә, уақыттың берекеті болады. Дүниелік нәрсеге нетсеңіз, бос нәрсеге нетсеңіз, уақыт тез су секілді ағып кетеді. Сондай нәрсесі бар. Алла Тағала сөйтіп берекетті қойған да. Сондықтан Алланың разы болатын істерін істеген уақытта жұмыстарыңызды жасап үлгересіз. Алланың разы болмайтын істерін істесеңіз, үлгермей қаласыз. Сондай нәрсесі бар. Ғұмыр жетпеуі мүмкін. Иә, сондай нәрсесі бар. Күшті. Сосын андай сұрақ қойып жіберейінші. Сіз пост жаздыңыз ғой. Бұл дүниенің ләззатына алданып қалар ма едіңіз, егер сіз ана дүниенің ләззатын ойыңызда жүрсе деген секілді. Және андай бір сұрақтар болады да,
сондай ләззат деген не нәрсе деп? Былай, ләззат екі түрлі бар. Біреуі денеге байланысты ләззаттар. Тамақ жеу, физиология болсын, әйелмен де қарым-қатынас деген секілді. Бұл басқа. Мен айтқан нәрсем, бұл ләззаттар адамды тойдырмайды. Бұл ләззаттар адамды белгілік жерде бүйтіп қандай өшіп сөндіреді, мысалы, өшіп қайтын жағады. Но мен айтқан нәрсем, нәғіз ләззат стресссіз, уайымсыз, андай бір нәрсені өз-өзін жей беріп, нете беретін, андай нервны дейді ғой шығанақты. Сондайсыз өмір сүретін өмірді айтамын да. Ол қалай болады? Адам егер өзінің, біз солай ғой, мысалы, адам бір тойдың өзінен болар артық дейді ғой. Бір нәрсе күшті нәрсе боларын сенсе адам, оның настроениесі, жаңа көңіл күйі бар, көтеріңкі болады да. Сол секілді жұмаққа кірерне сенімді болса, бір жерде айтып тұрған жоқпын, я мен кіремін деп тәкабырлықты айтып тұрған жоқпын, кейбір оқырмандар өз жерден нетпеді. Мен айтқым келіп тұрған нәрсе, Құдайға сенсеңіз, Құдайдың мейіріміне сенімді болсаңыз, жұмаққа иншалла кіргізеді деген сондай ойыңыз болса, онда жұмаққа кіретін адам секілді өмір сүресіз да. Түсіндіре алдым ба? То есть жұмақ, ал егер жоқ тозаққа кіремін деп тозақ туралы ойлайтын болсаңыздар, Аллахтың мейіріміне сенбесеңіздер, онда тозаққа кіретін адам секілді өмір сүріп кетесіздер. Сондықтан бұл жерде андай адамның Құдайда не күтеді, соны алады деген нәрсесі бар да. Құранда да аят бар, андай кім не нәрсе талпынса дейді, сол нәрсе келеді деген нәрсе бар да. Вот сол мен айтқан жаңа ләззатым сол нәрсе еді да. Адамның не түбі. Сосын қалай десем екен, енді адамдар жаңа айттым ғой, ойлар үшке бөлінеді дедім ғой. Вот адамдар шайтанның сыбырлайтын ойларын өзінің ойларында көп қалдырып қояды. То есть көп адам шынымен де былай түбін бүйтіп консультацияларды көп көремін, түбін келіп жаңа айттым ғой, өзің жұмаққа кіретіндердің арасында саласың ба деген, вот салмайын дейді да көбісі. Вот сондай нәрсе өте көп. Мұсылман болуы мүмкін, жылдар бойы намаз қылуы мүмкін, анау, бірақ жұмаққа кіремін деген ойды даже өзіне андай ойлауға рұқсат бермейді ше. Демек ол подсознательно ойлап тұр ғой, алла тағала мені жұмаққа лайық қылмайды, өзіне лайық қылмайды. Өзіне деген сыйы жоқ, өзіне деген қадірлемейді, өзін асылмын деп қарамайды. Және аллаға мейіріміне сенбейді ғой былайша айтқанда. Сол себепті сонда жаза алып жатыр да ол, өзінің сенбеушілігіне таяқ жеп жатыр да. Шайтан оған айтқан, ей сен қарашы грешниксің ғой, күнәң бар, анау бар, мынау бар, сен қай бетіңмен деген секілді сөйтіп болып келеді. Сондай ойлар салады да. Бірақ былай қарасақ, Алланың мейірімі көп па, сенің күнәң көп па мәселе сол жерде бар да. Ол кішкентай нәрсе үлкен қылып көрсетеді, ол шайтанның өзінің функциясы. Енді ол өз ісін істеп жатыр, а сен де енді Құдайдың құлысың ғой, сен де өзің істесең, Алланың мейіріміне фокус жасайшы көбірек. Сондықтан адамдар сөздері андай не да, андай намаз қылады, нетеді, бірақ түңіліп кеткенде өте өзіне не орын бөлмейді. Мысалы жұмаққа кірем ау деген ой да жоқ, андай кіргізеді ау деген секілді нәрсесі де жоқ та. Мысалы мынандай тест жасаймын мен кейде, айтамын да, мысалы ойлашы деймін, егер сен бүгін түсіңде бір періште келіп айтса, бір айдан кейін пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам сенімен кездесуге келеді түсінде, сен жағдайын сұрайды. Сондықтан сенің 30 күнің бар, 30 күннен кейін пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам түсінде кездесесің десе, ояндың, одан кейін 30 күнің бұған дейін өткен 30 күндер секілді өте ма? Өтпейді. Неге? Өйткені адам пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам келгенде қалың қалай, не істеп жатсың, жұмысың қалай, өмірің қалай, бала шағаң қалай, анау қалай, мынау қалай деп сұраса, мен не деп жауап беремін дейді ғой мысалы. Сондықтан ол етегін тартады, жаңағындай өзіне бір дұрыс қарауға тырысады да. А қазіргі адамдар неге өйтіп өзіне дұрыс қарамайды? Өйткені пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам келіп бір зиярат жасайды, даже түсіме кіріп шығады деп ойламайды даже. Ойламаймыз иә. И кіммін мен соншама деген нәрселермен нетіп отырады да. Бірақ енді кіммін мен соншама, сен құлсың, сен Құдайдың асыл құлысың. Бүкіл адамзаттың, бүкіл жаратылыстың ішінен періштелерден жоғары алынған несің, жаратылысың. Саған халифа ретінде сені арнайы бір орын еткен, сені жерде жаратқан жоқ, сені әдейі жұмақта жаратқан. Жерде де жаратуға болатын еді мысалы, ол жұмақта жаратты, өйткені сенің отаның жұмақ. Сен мына жерге қонаққа келдің, ісің бітіресің, жұмаққа кетесің. Сенің ісің просто барған жерімізге қайтып бару. Жұмақтың есігін аштың да шықтың да қайтадан кірдің. Солай болады да. Сонда солай қарау керек адам. А ол келді мына жерге, сосын келді, ойбай, там грешникпіз, анамыз, мынамыз. Еще сонымен еще мақтан тұтады даже,
не көрмейді. Бата береді тосын, батпақ қаршы. Иә, сонда сөздер жаманды. Адам өзіне олай қарамайды. И, қалай сен екен? Бұл ойдың тарлығынан. Ойдың тарлығынан, и Алла Тағала мейіріміне сенбегендіктен. Пайғамбар салы құрсын, қиын емес қой сен түсіңе кіру. Еш қиын емес. Ол келуі де мүмкін, сөйлесуі де мүмкін, қалыпта жағдайында нетуі мүмкін. Көзіңе бүйтіп қарауы да мүмкін. Сондықтан, иә, әрине оған керек салауат жасауың керексің, дайындалуың керексің, ол да бар. Соған сай түсінде де келеді. Егер оған сай өмір сүрмесе, түсінде неге келеді деген нәрсе де бар. Сондықтан, мен просто жаңа эксперимент ретінде сұраймын да, адамға. Егер жұмаққа, егер періште келіп саған айтса, бір аптадан кейін, 7 күннен кейін, 30 күннен кейін пайғамбар салып келеді десе, басқаша өмір сүресің бе? Әрине дейді да. Енді сүрсейші енді сондай. Күткен секілді болсайшы енді. Құранда аят аштан аша айтып тұр ғой. Не күтесің, соны аласың нәрсе бар да. Күтсейші енді, күтпесең қалай аласың? Ол да бар да мысалы. Сондықтан Алла Тағала адамды өзінің күткеніне байлап қойған да. Онда сенің күткеніңе байланып тұрса, онда күткеніңді дұрыс қолдан. Жақсы нәрсені күт та, онда жаман нәрсе емес. Жаңа айтпақшы, әкем туралы сұрадыңыз, әкем сондай. Жақсы нәрсені күтуге тырысады. Сөйтіп солай істеген дұрыс. Сол оймен әрекет еткен дұрыс та. Сосын мынандай нәрсе есіме түсіп тұр. Данияр Жігітбек танисыз ба? Сол кісімен бізде апта сайын бір рет сабақ болып тұрады. Кітап алдың сотрудниктері не сабақ жүргізеді. И сол кезде ол кісі айтады да, көп кітаптар дейді, батыстың кітаптары болсын, белгілі бір жетістікке, мысалға бір А пунктінен Б пунктіне жету керек, Б пунктіне жету керек, біз А-да тұрмыз. И олар былай істейді дейді да, мысалға психологияны сөйтіп бізде отырғызып тастаған, мысалға мен мынаны істесең барып маған жетесің, мынаны істесең барып маған жетесің, мынаны істесең барып, яғни бір, допустим, миллионер болу. Сен ол үшін мынша ақша табуың керек, миллионер болып ақша табу керексің, сосын барып сен миллионерші атана аласың да. Ал негізі дейді, былай жасасақ тезірек жетеміз, энергияны тезірек не істей аламыз дейді, экономдай аламыз дейді да. Мысалы былай болу керек екен, мен мысалы А пунктіне тұрмын, Б пункті ақша мен есептеп жатырмын, негізі ондай нәрсе емес, былай айтатын да, мысалы миллионерші жанр да. Допустим. И сондай образда жүре бер дейді да. И сол кезде ойласың уже на автомате, так миллионерші жанр таң намазына дейін ұйықтамайды. Ол барып жұмысын істейді. Ол барып ең азында кітап оқиды. Ол ең азында дұға ете береді. Мысалға, ол образға кіріп алған ғой. Солай секілді істеп образдарды, сол секілді ғой жансыз. Жәннатта уже иншалла біз шыққан жеріміз жәннат. Барған жерімізде сол болу керек деп образда жүре берсек, шынымен де намаздан кейін тұрып кетіп, дұға етпеу. Абай бабамызды айтқан, атамызды айтқан, болмасам ұқсап бақ деген сол ғой. Иә. То есть сөйтіп өмір сүру керек те. Өйткені шынымен де бұл өмірді адамдар кейін есіне түсірген уақытта жұмақта бір сағат секілді болады екен. Енді шықтың кірдің, сондай болып қаралады екен. Біз үшін ғой ол 90 жыл, ойбай ұзақ, ойбай депрессия, ойбай анау бітпейтін проблема деп ұзақ бұл көрінеді негізі. Бірақ ол емес, жұмақтан шығып қайтадан кіргеннен кейін бір қауіпті бір ескі ашып дуарға шығып андай алаңға шығып қайтадан кірген секілді болады да. Сондай болады. Иә, иншалла барған жерімізге қайтып барайық. Алла жаса. Так, енді андай сұрақтар жалғастыра берейін. Міне, мындай сұрақ. Осы сұрақ қатты ұнайды мағанша. Басында ұнамсыз көрінгенмен нәтижесі қайырлы болған бір оқиға. Есіңізде қалған? Үйленуім. Басында қайырсыз көрінді ма неге? Иә. Мен енді бұл нәрсе айтқан дұрыс па, дұрыс емес па? Менің белгілі бір вкусым бар еді. Мысалы. Қыздың түрін андай, андай, андай болу керек деген. Шартым бар еді, мысалы. Бірақ қосылған адамым андай не емес. Ондайға келмейді вообще. Бірақ практика бір нәрсені көрсетті, маған идеалды келеді екен. Сол кезде өзім туралы ойым қате болып екенін түсіндім. То есть мен ойлағам, маған мынау керек деп, бірақ Аллах тағала басқамен қосты. Оказывается, басқамен қосқан дұрыс екен. Өйткені мен өзім туралы қате ойлаппын. Егер маған менің ойлаған нәрсені берсе, мен бюджет болар едім. Да. Иә, соның нәрсе бар да. И бұл адам өзін танымағандықтан. И өзін ақылдымын деп санағандықтан. Өйткені мен өзімді кезінде қатты ақылдымын санайтын. Мен барлық білемін, ананы білемін, мынаны білемін деген сияқты. Бірақ Аллах тағала басқаша көрсетеді. Сондықтан үйленуімде, конечно, қиналдық.
қиналмадық емес. Бірінші бір жарым, екі жыл, үш жыл қиын болды. Особенно мен әйеліме қатты қиын болды. Өйткені менің мінезім өте, өте нашар адамым. Да? Мысал. Қазір бұл, ол мен дүйетіп, дүйетіп, дұрыстап, дұрыстап, уф-пуф деп, бүйтіп алып келген жерінен көре бастадыңыздар. Да? А так, бұған дейін ішінмен де қатты, андай, қаза айтады, қанышер дейді ол, бәшкі, сондай адам едім. Да? Бірақ, болды өзі де тозды енді, шаршады ол жағынан, өтірек емес. Бірақ жасаған еңбегі өте зор, ішінмен де зор. И Аллах тағала көрсетті, что мен ойлағандай болмады, бірақ мен күткеннен де артық болды. Солай болды, десе де болды. Күшті. Бұл жерде енді андай келесі сұраққа как раз келіп тұр да, шешім шығару ғой. Сіз өзіңіз шештіңіз ғой негізі ол адаммен не келісуге? Шештім деген уақытта былай айтайын, мен, во-первых, кеш үйлендім 27-28-де. Кеш үйлендім, амалсыздан үйлендім десе де болады. Өйткені мен үйленбеймін деп ойлағам. Негізі мен үйленбеймін деген. Вообще ойлағам, мен үйленбеймін деп. Өйткені попыткалар жасадым, болмады. Айтып тұрған жоқ, мен менің кесірімде де болмаған кездер болды. Болмады, сосын мен айттым, енді бұл салаға кірмеймін дедім. Кірмеймін, вообще үйленбеймін, жаңағы сондай нем болды, ойым болды. Кейін андай болды. Е, ладно, үйлене салайықшы деген секілді болды. Давай, давай деген секілді. Сондай болды. Давай, давай. Андай қатты ойлап, не болған жоқ. Просто үш ай сөйлестік, телефонмен айтты. Мен Атырауда жүрмін, Астана тұрады. Телефонмен сөйлестік. И мен өзімді ойымды айтамын, ол айтады, собеседник ретінде ұнады. Сөйлесуге күшті екен. И мен де сайраған жақсы көремін оны. Тыңдайтын біреу керек болды. И мылжымы ғой енді, сөйлей беремін, ол да тыңдайды деген сияқты. Тыңдайды екен. И содан кейін мен айттым, мен негізі үйленгеннен бұрын мен қыз балам болған қаладым. Қатты қаладым. Я хочу дочку дедім да. Қыз балам болған қаладым. Сосын барып, я тоже деді. То есть мен оған давай үйленейік деп айтқан жоқ, мен қыз бала хочу деді. Я тоже деді. Вот, и уже понятно. Давай үйленейік деді, давай деді. Вот, солай бола салды ол мәселе, сондай болды. Бірақ, конечно, приключениялар бар, неге деңгейін болды енді көп нәрсе. Бірақ, Аллаға шүкір, қазір енді. Шынымен сіздесін, екі қызыңыз бар ғой? Үш қызым бар. Үш қызыңыз бар. Машалла. Бірақ, үшеуі де. Сіздің копияңыз бар. Иә. Күшті. Енді қарашы, мындай сұрақ. Бір шешім шығарған кезде ше, адамдар бір принциптарды ұстанады ғой. Қандай принциптар ұстану керек шешім шығарған кезде? Шешім шығарған кезде Құдай қарап тұрғанда шешім қабылдаса дұрыс болады. Потому что бұл шешіммен бәрі Алланың алдына барамыз. То есть, конечный нәрсені қарау керек. Бұл шешіммен мен қайда барып тірелем? Кімнің алдына барам? И бұл шешім маған зардап бере ма, ол жерде зардап бермей ме, өкінем бе, сол жерде өкінбеймін ба, мәселе сол керек та. Сондықтан ең соңында Аллах тағала айтады, соңғы сөз менікі дейді. Малик йаум дин. Сондықтан соңғы жаңағы любой кез келген шешіміңнің бағасын мен беремін дейді. Бәрі алдыма келесің ғой, қайда кетесің дейді. Қашып кеткен ешкім жоқ. Ешкім қаша алмайды, сондықтан шешім қабылдан сөйтіп қараған дұрыс та. Рахмет, керемет жауап. Мындай сұрақшы, адамды құндылығына байланысты бағалаймыз ғой, сізден мана біраз айтылып кетті, мен ол құндылыққа қарау керек. Ең бірінші алдыңғы қатарда тұратын құндылықтар қандай? Шынайылық пен жаңа айттым ғой, шынайылық, әділеттілік, батылдық. Бұған қатты қараймын. Егер адам менімен шынай болмаса, значит, ол мені сыйламайды. Да? Иә. Наоборот емес. Жоқ, ол мен сыйламайды. Мына адам нашар, оған өтірік айта салуға болады деген установка тұрады. Енді мысалға мен ыңғайсыз, бірақ ыңғайсыз екенімді айтпай ақ қояйын, потому что оны сыйлаймын. Ол өтірік айту емес қой. Өтірік айту. Ол шындықты, әр айтқаның шындық болсын, бірақ әр шындықты әр жерде айтқан дұрыс емес деген қағида бар. Сондықтан иә, кейбір нәрселерді айтпайсың. Мен мысалы жұмыста бардым, қиналдым, бүйттім, сөйттім, оның бәрін әйеліме келіп үйде отырып айта бермеймін ғой. Ол дұрыс нәрсе емес та, ол сол жақта қалсын, иә, не болды деген сияқты. Өйткені ол уайымдайды деген секілді. Мысалы немесе көшеде жүріп, мысалы бала кезімде төбелесіп келіп анам айта берген дұрыс емес қой, төбелестім, бүйттім, оның жүрегі ауырады деген сияқты сондай нәрселер. Сондықтан фильтр болу керек та. А так, егер адам шынайы болса,
әділетті болса, и жаңағындай батыл болса, өзін не талады, ойын айталады, онда адаммен қарым-қатынас жасауға болады. Ал егер ол бұл қасиеттер болмаса, онда ол сыйламайды, тағы бір жерде өтірік айтады, бір жерде ұрлайды, анау-мынау деген секілді, арқанда сөз ойлайды деген секілді, қанжар соғып кетеді арқаңнан келіп деген мәселелер шығады келешекте. Жақсы, түсінікті. Енді соңғы сұрақ, барлық адамға бірдей сыйлық беру мүмкіндігіңіз болса, бәріне бірдей не сыйлар едіңіз? Ол егер ондай нәрсе болса, былай сыйлық болар еді. Менің бір консультация деп қойсаңшы. Бұл материалдың бұл... Жоқ, өзіңіз біріңіз өзіңіз. Кез келген нәрсе болуы мүмкін бе? Бәлкім пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бір рет түсінде кездессе. Бір рет кездессе, и өзің сұрағысы деген сұрақтар сұрап алса. Осы болса, бүкіл адамзатқа берілетін сол бір не болса. Адам одан кейін уже андай дұрыс жолды қалағандар дұрыс жол дейді ақ табады. Бұрыстар енді өзі нетеді төбеледі. Күшті. Менде андай болатын, Айша анамызбен түсінде көріп сұрақтарын қоймауым келеді да. Білмеймін, бұл жерде пайғамбарымызды ұялған ба, короче. Аналарымыздан сұрап, аналарды сұхбаттасып жүрегім келеді да. Сосын сұрақтар болады. Құрметті Табиғат ағай, көп-көп рахмет. Екі сағатыңызды арнап келгеніңізге. Өте құнды жауаптар, өте құнды пікір, өте құнды подкаст болды. Мен үшін де, алдымен дезене, және оқырман үшін де. Көп рахмет. Сіздерге де көп рахмет, шақырғандарыңыз үшін. Енді өстіп, бәлкім, келесі кездесіп тұрамыз, иншаллах. Иә, иншаллах. Рахмет.